Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Бейімбет Майлиннің «Шығаның белгісі» повесі. Бүгінгі сабақта көркем шығармалардан алған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда қолданасыз. Оқушылар, енді тапсырмаларды орындайық. Берілген үзінділердегі сәтті өзіңіз баяндап көріңіз. Уақыт беріледі, іске сәт. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісімен салыстырыңыздар. Автордың жазғаны. Аз су ішіп, Абдрахман екеміз үйден шыққанда елдің алды жата бастап еді. Түн тастай қараңғы. Аяңдап келе жатырмыз. Есімбектің ауылының сырты ызы шу, қым қуыт. Абдрахман жылдамдай басып, менің алдымды орай берді. Біртіндеп жақындаған сайын асыр салып ойнаған балалардың, әзілдесіп ойнап күлген қыз-қатындардың дауыстары айқындала берді. Осы автордың жазғанына ұқсата отырып, біздің жазғанымыз. Ас ішіп сыртқа шыққанымызда ел жата бастаған еді. Дала тастай қараңғы. Екеуміз аяңдап келеміз. Есімбектің ауылының маңы ұшу, ойын күлкі. Жақындаған сайын қыз келіншектердің сыңғырлаған күлкілері, жігіттердің дабырлаған дауыстары құлаққа анық естіле бастады. Екінші үзінді. Автордың жазғаны. Есімбектің үйі ызы шу, қым қуыт екен. Келе жатқан көп адамды көрген соң келіндері далаға шықты. Көздері қып-қызыл. Зайкүл ымдап шақырды. Қалтасынан алып бір қағазды ұсынды. Хат екенін білдім. Жүрегім елжіреп жылап жібердім. Абдрахман да сезіп тұр екен. Оңашарақ шығып оқыдық. Абдрахманның көзінің жасы сорғалап хатқа тамумен болды. Енді біздің жазғанымыз. Есімбектің үйі ұшу азан-қазан. Келіндері сыртқа шықты. Жылай-жылай ісіп кеткен көздерінде мұң бар. Зайкүл мені шақырып бір қағазды ұсынды. Жаным жабырқап, жылап жібердім. Ұсынылған қағаздың шығаның соңғы хаты екенін сездім. Көз жасын ірк алмай, Абдрахман хатты зорға оқыды. Оқушылар, сіздер де осындай үлгідегі баяндау жаздыңыздар деп ойлаймын. Енді келесі тапсырманы орындайық. Шығарма мазмұнына сай келетін монолог жазыңыз. Үш монолог үлгісін ұсынып отырмыз. Абдрахманның монологы, шығаның монологы және жолаушының монологы. Уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, ұсынылған жауап үлгісімен салыстырыңыздар. Абдрахманның монологы. Әттен кедейлік. Бай болғанымда Есімбек қызын маған ұзатудан қашпас еді. Қу дүниенің жоқтығы жаныма ғана батып қойған жоқ. Ең жақын жаннан айырдау. Шыға десе шыға едің сен. Неге өмірден баз кештің? Әлде өз қайғыңмен өзгелерге ой тастайын дедің бе? Шығаның монологы.
кең дүние. Адамдарды неге қайырсыз қылып жараттың? Әкенің өз баласының бақытын ойламайтыны несі? Ғашықтық, сүйіспеншілік деген ұғымның мал мен дүниеден төмен болатыны неліктен? Кінәлігім? Заман ба? Әлде сол заманды өзгертетін, бір-біріне қастық қылатын айнабай сияқты. Баласының бақытынан адамдардың пікірін жоғары қоятын, менің әкем сияқты адамдар ма? Жолаушының монологы. Шіркін, шыға. Шыға. Адамзаттың асыл едің ғой. Ал Абдрахман. Ол да өз заманында өзгелерден асып туған ереді ғой. Әттең, өткенге өкпе бар ма? Жақсылардың қосылмайтынның дәлеліме бұл. Оқушылар, бұл сіздерге біздің ұсынған үлгіміз еді. Сіздер де осындай үлгідегі монологтар жаздыңыздар деп сенемін. Енді келесі тапсырманы орындайық. Кейіпкерлерге өзіңіз портрет жазыңыз. Ұсынылған кейіпкерлер Шыға және Абдрахман. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап нұсқасымен салыстырыңыздар. Үстіне қызыл қамзол киген, қыр мұрын, ақ құба, талдырмаш келген бой жеткен екен. Жүзі жылы, жымиғаны да өзіне жарасып тұр. Күлімсіреп қарағанда қап-қара көздері ботаның көздеріндей мөлдірейді. Бұл Шығаның портреті. Орысша киінген, қыр мұрын, ат жақты жігіт. Қара торы жүзінен ибалы екені байқалады. Үстіне киген бешпенті де өзіне жараса қалған. Жұртпен жылы жымиып, амандасты. Бұл Абдрахманның портреті. Сіздер де осындай портрет жаздыңыздар деп ойлаймын. Ендеше келесі тапсырманы орындайық. Автор стиліне сүйене отырып, оқиғаны жалғастырып жазыңыз. Шығаның өлімінен кейін Абдрахманның тағдыры қандай болуы мүмкін? Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, ұсынылған жауап үлгілерімен салыстырыңыздар. Сіздерге екі түрлі нұсқадағы жауап ұсынылып тұр. Біріншісі, Абдрахманның тағдыры не болды? Қазір қайда ол? Деп сұрадым білгім келіп. Абдрахман осы оқиғадан соң басқа өңірге көшіп кетті. Ұзынғылақтан естуімше, сол жақта қарапайым тұрмыс кешіп жатқан көрінеді. Бала оқытады. Әсіресе қыз балаларды оқытып, олардың өзгелермен тең өмір сүруіне көп пайдасы тиген көрінеді. Олардың ата-аналарының ескіше көзқарасын өзгертіп, қарапайым халыққа адал өмір сүруді насихаттап жүр дейді. Екінші нұсқа. Абдрахманның тағдыры не болды? Қазір қайда ол? Деп сұрадым білгім келіп. Осы оқиғадан соң Абдрахманға елдің көзқарасы өзгерді. Шығаның қазасы көп қазаққа сабақ болды. Ел қызын малға құрбан етуден тыйыла бастады. Шыға көп қызға үлгі болып, ел ішінде ибалы, оқыған қыздар көбейе бастады. Оқушылар, біз сіздерге осындай үлгілерді ұсындық. Сіздер де
осындай үлгідегі үзінділер жаздыңыздар деп ойлаймын. Енді келесі тапсырманы орындайық. Жанама кейіпкер Зайкүлдің шығармадағы орны қандай? Пікіріңізді қазақтың салт-дәстүрімен байланыстыра отырып жазыңыз. Уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабымен салыстырайық. Зайкүл Шыға мен Абдрахманның арасындағы көпір іспеттес. Автор Зайкүл арқылы қазақтың тұрмысындағы жеңгенің ролін көрсете білген. Қазақтың тәрбие мектебінде қыз бала жалғыз жүріп, көңіл көтеретін орындарға бармаған. Тіпті ата-анасына айта алмаған сырын жеңгесі арқылы білдірген. Отбасын құруында да жеңгесінің рөлі басым болған. Нашар жеңгенің ықпалы көп қыздың тағдырына әсер еткені туралы тарихта талай мысалдар бар. Оқушылар, сіздер де тапсырманы дұрыс орындады деп сенемін. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта көркем шығармалардан алған үзінділерді шығармашылық жұмыстарда қолдандыңыз. Бейімбет Майлиннің «Шығаның белгісі» шығармасында шығаның сұлу келбеті, ибалы мінезі, инабатты қылығы бар. Осы арқылы Бейімбет Майлин қазақтың қыздарының баршасына шығаны үлгі етіп, қазақ қызының нағыз бейнесін көрсете алды. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Hello, students. I'm glad to see you. How are you doing? Hope you are doing well. So, let's start. Look at the screen. What is happening? How do you feel? What do you know about this celebration? And how are the pictures related to it? You will find out during the lesson. Because the topic of our lesson is the celebration of Nowruz. In this lesson, we are going to revise the material of the previous lesson, learn new vocabulary related to the topic, talk about Nowruz festival, and learn phrasal verbs with keep. Don't forget to take your notebook, a pen or a pencil to make notes. Just before we start learning the new theme, let's revise the material of the previous lesson. Here you should underline the correct item. Number one, some or many. Check your answers. There aren't many floats this year. I know, last year's parade was definitely better. You are right. Number two, some or any. What do you think? Let's check it together. We haven't got any cheese at all. I'll go to the supermarket for some. Great. Number three, many or much? Let's check. Have we got enough fireworks? I'm not sure.
How many have we got? Brilliant. Number four. A few or few? What do you think? Have we got any apples? I think there are a few in the fridge. Well done. Next, let's get acquainted with the new vocabulary. And let's see what these words mean. I will read and you please follow my reading. Ancestor is a person related to you who lived a long time ago. Blessing is a prayer asking for God's help or a prayer of thanks for God's help. Custom is a way of behaving or a belief that has been established for a long time. Equinox, either of the two occasions in the year when the center of the sun is directly above the equator and day and night are approximately equal in length. Forgiveness is the action or process of forgiving or being forgiven. Prosperity is the state of being successful and having a lot of money. Virtue is a good moral quality in a person or the general quality of being morally good. Holy, considered to be pure or good because of being related to what a religion values. Now, students, you will watch a short video related to our new topic. Науроз. In ancient times, life was very hard for Kazakh nomads as they traveled the steppes, sleeping in tents made of camel wool called yurts. The long winters were particularly difficult, and the Kazakhs waited for a sign that spring had arrived. When they saw the sun shining through the hole in the top of the yurt, they knew winter was over. This usually happened in the month of March, or Nauruz, as it is in Kazakh. These days, people keep up the tradition of spring with a celebration, also called Nauruz. It begins on the spring equinox, the 21st of March, and lasts for 3 days. People prepare by planting trees and flowers and cleaning their houses. According to legend, the holy man, Kadir Ata, wanders the streets during Nauruz, and he will bless a house if it is clean and the people are good. In city squares, yurts are set up so that people can experience the lifestyle of the early nomads. People go to see theatrical performances and music concerts featuring traditional instruments such as the dombra. Because Kazakh nomads were exceptionally skilled horse riders, there is usually a sporting event with horses. A special milk dish made with 7 ingredients, called Nauruz Koje, is always served during the celebrations. 7 is a significant number during Nauruz. There is a special custom to invite 7 guests and visit 7 houses. The belief is that the more generous you are in offering food, forgiveness and kindness, the more good fortune and success you will have in the coming year. You have watched a wonderful video about our national holiday. Now, answer the questions. Question number one. What do people do in preparation for Nauruz? Check your answers. They clean their houses and plant trees and flowers to prepare for Nauruz. You are right. Question number two. Why is clean house important for the celebration of Nauruz? Let's check it together. According to the legend, a holy man, Kadir Ata, wanders the streets and only blesses a house
if it is clean and the people who live there are good. His blessing brings prosperity and happiness. You are right. Question number 3. What do people eat during the national holiday? People eat Nowruz Kujem. It is made with 7 ingredients to represent the 7 days of the week and the 7 virtues. Brilliant! Let's continue practicing. Feeling traditional, plant, bring, city, sporting, good or public. I will give you some time for doing this task. Let's check your answers. Phrase number 1. City square, you are right. Number 2. Good fortune. Phrase number 3. Bring together. Number 4. Sporting event, brilliant. Number 5. Traditional instrument. Next. Public holiday. And the last phrase. Plant trees and flowers. Perfect. Next, students, I would like to find out whether you remember what the phrasal verb is. A phrasal verb is a phrase that consists of a verb with a preposition or adverb, or both, the meaning of which is different from the meaning of its separate parts. Today we will learn the phrasal verbs with keep. Keep off means to make somebody stay away from. Keep somebody down means to prevent somebody from getting power. Keep on means to continue despite difficulties. Keep out means to make somebody something stay away. And keep up means to continue. I hope you have made notes and you will keep them in your minds. To remember well our phrasal verbs, let's do a practical task. Choose the correct particle, number 1, off or down. Let's check your answers. They covered the foot to keep off the flies. Great. Number 2, on or out. He kept on dancing although he was tired. Perfect. Number 3, on or up, what do you think? Let's check it together. My parents believe it is very important to keep up family traditions. Well done. Next activity. Make notes under the headings name, time, traditions or superstitions and reasons. Then use your notes to present the celebration of Nowruz to your family. Suggested answer key. Name, Nowruz. Time, the 21st of March for 3 days. Traditions, planting trees and flowers and cleaning houses, yachts in city squares, theatrical performances, music concerts,
sporting events with horses, special dish called Naurez Koje. Superstitions. Kadir Ata only blesses houses with prosperity and happiness if they are clean. Reasons. Celebrate the coming of spring and remember the country's history, traditions, and culture. People eat a special dish called Naurez Koje. People believe that Kadir Ata only blesses houses with prosperity and happiness if they are clean. So, having a clean house at this time is very important. This festival is held to celebrate the coming of spring and to remember the country's history, traditions, and culture. Try to present the celebration of Naurez to your family. You can use these notes. So, why Naurez is important? Write a few sentences on the topic. You can answer this way. I think Naurez is important because it connects us to our past. The tradition started with the nomads who lived in yurts. Today we continue the traditions and we celebrate our culture and history. Now, students, create a poster advertising Naurez. Then, present your poster to your family. This task was the last task for today. At last, check your progress. Try to say or write what you can do. And please, use the following phrases. For example, I can talk about Naurez festival. I know how to use phrasal verbs with keep correctly. Or, I understand how to create a poster advertising Naurez. That's all for today. See you next lesson. I hope you have understood well all the material we have learned. Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы үшбұрыштарды шешу. Бүгінгі сабақта шеңберге іштей сызылған үшбұрыш пен сырттай сызылған көп бұрыш ауданының формуласымен танысасыз. Үшбұрыштың үш қабырғасы мен үш бұрышын оның негізгі элементтері деп атайды. Ал үш бұрышты шешу деп, оның берілген үш элементі бойынша белгісіз қабырғаларын және бұрыштарын табуды айтады. А, Б, С үш бұрышын көріп тұрсыздар. Әдетте А төбесіне қарсы жатқан қабырғаны кіші А, Б төбесіне қарсы жатқан қабырғаны кіші Б, ал С төбесіне қарсы жатқан қабырғаны кіші С деп белгілейді. Осы А, Б, С қабырғаларына қарсы жатқан бұрыштарды сәйкесінше альфа, бета, гамма бұрыштар деп белгілейді. Ал енді үш бұрыштың үш қабырғасы бойынша шешейік. Яғни бізде абыцы үш бұрышы берілсін, және осы үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі деп есептейміз. Олар А, Б және С. Демек, бұл үш бұрыштың бұрыштарын табу керек. Альфа, бета, гамманы іздейміз. Ол үшін косинустар теоремасын қолданамыз. Косинустар теоремасы бойынша, мысалы, А қабырғасына қарсы жатқан альфа бұрышын табу үшін А квадрат тең Б квадрат қосылған С квадрат азайтылған 2BC көбейту косинус альфа. Өрнегінде А, Б, С-ның орнына сан мәндерін қойып шығамыз. Кейін осы теңдіктен косинус альфаны өрнектеп аламыз. Яғни косинус альфа Б квадрат қосылған С квадрат азайту А квадрат бөлінген 2BC-ға тең. А, Б, С олар қалайда бір сандар, демек косинус альфаның мәні қалайда бір сан шығады. Кейін Брадис кестесінен альфаның қанша градусқа тең екенін табамыз.
Дәл осы жолмен біз келесі бұрышында таба аламыз. Мысалы, бета бұрышын, бета бұрышы Б қабырғасына қарсы жатыр. Демек, косинус теоремасы бойынша Б квадрат тең А квадрат қосылған С квадрат, азайтылған 2АС көбейтетін косинус бета. Және дәл мына жердегідей косинус бетаны өрнектеп аламыз. Яғни А квадрат қосылған С квадрат азайту Б квадрат бөлінген 2АС. А, Б, С-ның сан мәндерін мына теңдіктің оң жағына сәйкесінше қойып шықсаңыздар, косинус бета қандай да бір санға тең болады. Брадис кестесінен сол сан косинустар үшін қандай бұрышты беретінін іздейміз. Ал енді біз альфа және бета бұрыштарын тапқаннан кейін, яғни үш бұрыштың екі бұрышы табылды деп есептейміз. Демек, үш бұрыштың ішкі бұрыштарының косинусы 180 градус, олай болса, үшінші бұрышты, яғни гамма бұрышын табу үшін екі бұрыштың косинусын, альфа мен бетаның косинусын 180 градусын азайтамыз. Мінекей осы жолмен үш бұрыштың үш қабырғасы бойынша үш бұрышын таба аламыз. ABC үш бұрышында AB 8, BC 10, ал AC 12. Яғни үш бұрыштың үш қабырғасы белгілі, демек бұл үш бұрыштың үш бұрышын табайық. Біз жаңа ғана үш бұрыштың үш қабырғасы бойынша үш бұрышын қалай табатынын көрсеткен болатынбыз. Ал енді сол бойынша іздейік. Мысалы, A бұрышының косинусы деп, біз AC квадрат қосылған AB квадрат азайтылған BC квадрат бөлінген 2 көбейту AC көбейту AB-ны айттық. Берілген сан мәндерін орнына қойып шықсақ, келесідей өрнек пайда болады. Бұл бөлшектің алымында 144 қосу 64 азайту 100 болса, бөлімінде мына үш санның көбейтісі 192. Алымында 108, бөлімінде 192, қысқартсақ 16-дан 9 шығады. Яғни А бұрышының косинусы 16-дан 9. Б бұрышының косинусын іздейік. Ол үшін BC квадратқа AB квадратты қосамыз, азайтамыз AC квадратты және екі еселенген AB мен BC-ның көбейтінісіне бөлеміз. Белгілі мәндерді орындарына қойып шықтық. Б бұрышының косинусы 160-тан 20, немесе қысқартсақ 8-ден 1-ге тең. Ал енді Брадис кестесінен косинустың 16-тан 9-ға тең болатын мәндегі бұрышты іздейміз. Бұл бұрыштың жуық мәні 55,67 градус. Дәл сол секілді Б бұрышының жуық мәні 82,22 градус. Ал енді үш бұрыштың екі бұрышы белгілі болса, үшінші бұрышын табу үшін 180 градустан осы екі бұрыштың қосынысын азайтамыз. Немесе 180 градустан осы екі бұрыштың әрқайсысын азайтамыз. Яғни, үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосынысы 180 градус екен білеміз. 180 азайтамыз А бұрышы, азайтамыз Б бұрышы, сол кезде С бұрышының мәні шығады. Шамамен 41,41 градус. Белгілі үш бұрыштың үш бұрышын таптық. Ал енді екі қабырғасы және сол екі қабырғаның арасындағы бұрыш бойынша үш бұрышты шешейік. Яғни үш элемент белгілі, екі қабырға бар және сол екі қабырғаның арасында жатқан бұрыш бар. Біз сол белгілі екі қабырғаны А және Б қабырғалар деп алайық және осы екі қабырғаның арасында жатқан бұрышты гамма деп белгілейік. Бұл үш элемент белгілі. Демек, біз нені іздейміз? Үш бұрыштың үшінші қабырғасын, яғни С қабырғасын, және де қалған екі бұрышын, альфа, бета бұрыштарын. Бұл жерде де біз косинустар теоремасын қолданамыз. Яғни, С қабырғасы белгісіз, демек, С квадрат тең А квадрат қосылған Б квадрат, азайтылған 2АБ көбейтілген косинус гамма. Бұл жерде АБ қабырғасы және гамма бұрыштары белгілі. Белгілі мәндерді орындарына қойып шықсақ, С қабырғасын табамыз. Яғни, мына өрнекті түбірдің астына аламыз, квадрат түбірдің астына. Ары қарай синустар теоремасын қолданамыз. Яғни бізде мына жерде С қабырғасы табылды, АБ қабырғалары шарт бойынша белгілі. Демек, мына теңдіктердің бөлшектердің алымдары белгілі. А, Б, С белгілі. Гамма бұрышы белгілі. Олай болса, бірінші бөлшек пен соңғы бөлшектің теңдігінен біз альфа бұрышын табамыз. Екінші бөлшек пен соңғы бөлшектің теңдігінен бета бұрышын таба аламыз. Синус альфа тең А көбейтілген синус гамма бөлінген С. Ал бета бұрышын біз дәл осы альфа бұрышын тапқан секілді пропорциямен есептесек болады. Немесе үш бұрыштың екі бұрышы белгілі болса, үшінші бұрышын табу үшін 180 градустан қалған екі бұрыштың қосынысын азайтамыз. Есеп шығарайық. А бұрышы үш бұрышы берілген,
екі қабырғасы және бір бұрышы, сол екі қабырғаның арасында жатқан бұрышы белгілі. АБ 8, АЦ 10 және А бұрышы 60 градус. Белгісіз қабырғасы мен бұрыштарын табыңыз. Белгісіз бізде БЦ қабырғасы. БЦ қабырғасын біз косинустар теоремасы бойынша есептейміз. БЦ тең квадрат түбірдің астында АБ квадрат қосылған АЦ квадрат азайтылған 2 АБ АЦ көбейтілген косинус А бұрышы. Яғни белгілі мәндерді орындарына қойшысақ, мына өрнек пайда болады. Ал енді ұшамдайық, яғни түбірдің астында 64 қосылған 100 азайтылған 160 көбейту 60 градустағы косинустың мәні 2-ден 1. 2160 қысартсақ 80 шығады, 100-ден 80 азайтамыз 20, оған 64-ті қоссақ түбір астында 84. Бұл бұтсының мәні. 84-ті 4 көбейтілген 21 деп көбейшілерге жетесек, 4-тің түбірі 2-ге тең болады, яғни 2 түбір асты 21. Бұл үш бұрыштың белгісіз БЦ қабырғасы. БЦ қабырғасы табылды, АБ АЦ қабырғалары белгілі. Олай болса, синустар теоремасы бойынша бұл бұрыштың синусын есептейік, яғни пропорциядан бұл бұрыштың синусы АЦ көбейтілген А бұрыштың синусы бөлінген БЦ-ға тең. Белгілі міндерді орындарына қойып шығайық. АЦ бізде 10, БЦ-ны есептедік, 2 түбір асты 21, ал А бұрышы 60 градус, яғни синус 60 градус. 60 градустағы синустың мәні түбір асты 3 бөлінген 2. 10 мен 2-ні қысқартайық, және де бөлшектің бөліміндегі иррационалдан құтылу үшін мына бөлшектің бөлімін де алымда түбір асты 21-ге көбейтіп шығайық. Сонда келесі де өрнек шығады. 5 түбір асты 63 бөлу 42, 63 бізде 9 бен 7-нің көбейтіндісі, яғни түбірдің сыртына 3 шығады. 3 түбір астындағы 7, 3 пен 42-ні қысқартсақ, 5 түбір асты 7 бөлінген 14 қалады. Бұл бұрышының синусы. Ал олай болса, Брадис кестесінен бұрышының мәні шамамен 70.189 градусқа тең. Қараңыздар, А бұрышы беріліп тұр, бұрышын таптық, С бұрышын табу үшін біз үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосынысы туралы теоремасын қолданамыз. Яғни, кез келген үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус, С бұрышының мәні 180 градус, азайтылған 60, азайтылған 70.189 градус. Яғни шамамен жуық мәні 49.111 градус. Келесі, екі қабырғасы және бір қабырғасына қарсы жатқан бұрыш бойынша үш бұрышты анықтаңыз. Мысалы, АБЦ үш бұрышында екі қабырға белгілі, бірақ алдыңғы шартқа қарағанда осы екі қабырғаның арасында жатқан бұрыш емес, осы екеуінің біреуіне қарсы жатқан бұрыш белгілі. Яғни А қабырғасы Б қабырғасы белгілі деп есептейміз, және де А қабырғасына қарсы жатқан альфа бұрышын белгілі деп есептейік. Демек біз С қабырғасын және бета гамма бұрыштарын табуымыз керек. Ол үшін синустар теоремасын қолданамыз. Яғни А қабырғасы белгілі, альфа бұрышы белгілі болса, А қабырғасын альфа бұрышының синусына бөлеміз, тең Б қабырғасын бета бұрышының синусына бөлеміз. Осы екі бөлшектің теңдігінен, пропорциядан біз синус бетаны есептей аламыз. Синус бета Б көбейтілген синус альфа бөлінген А-ға тең. Мына А да, Б да, альфа да белгілі болғандықтан біз бета бұрышын таба аламыз. Ары қарай, егер үш бұрыштың екі бұрышы белгілі болса, гамма бұрышын, яғни үшінші бұрышын табуды сіздер білесіздер, 180 градустан мына екі бұрышты азайтасыз. Енді барлық бұрыштары белгілі және АБ қабырғалары белгілі болғандықтан біз С қабырғасын табуға көшеміз. Яғни косинустар теоремасы бойынша мына АБ қабырғалары және олардың арасында жатқан бұрыш белгілі. Демек С квадрат тең А квадрат қосу Б квадрат азайтылған 2 АБ көбейтілген косинус гамма. Енді осы шартқа сай есеп шығарайық. АБ 3 бұрышы белгілі, АЦ 10, БЦ 12, яғни екі қабырғасы белгілі, және осы екі қабырғасын біреуіне қарсы жатқан бұрыш. Б бұрышы 30 градус. Б бұрышы деп тұр, демек бұл бұрыш АЦ қабырғасына қарсы жатыр. Өйткені қараңыздар, АЦ жазуында Б төбесі жоқ. Белгісіз қабырға мен бұрыштарын табыңыз. А бұрышының синусы, біз бұны қарастырдық. Пропорция бойынша 12, яғни БЦ көбейтілген Б бұрышының синусы бөлінген АЦ-ға тең. Белгілі мәндердің орнына қойдық. 30 градустағы синустың мәні 2-ден 1, 2 мен 12 қысқарады да 6 қалады алымында, 10-нан 6. Немесе 5-тен 3, немесе 10-тық бөлшектердің 0,06. Бұл А бұрышының синусы.
Олай болса, Брадис кесесінен біз абыршының мәнін табаламыз. Абыршының мәні 36,187 градус. Бұл жуық мәні. Әлінді есептің шартында бұбыршы берілген 30 градус. Абыршын біз жаңағана таптық. Демек, цыбыршын табайық. 180 градустан осы А және бұбыршыдан алсытамыз. 30-ды және 36,187 градусты. Сонда 113,113 градус шығады. Бұл цыбыршы. Ал осы С бұрышы, мына АС және БС қабырғаларының арасында жатқан бұрыш. Неге? Өйткені қараңыздар, АС және БС екеуінде де С төбесі бар. Демек, екеуі де С төбесінен шығып жатқан қабырғалар. Олай болса, осы екі қабырғаның арасында жатқан бұрыш, ол осы С бұрышы. Демек, біз осы С бұрышына қарсы жатқан қабырғаны, яғни АБ қабырғасын табу үшін косинустар теоремасын қолданамыз. АБ-ның мәні түбір астында мына АС квадрат қосылған БС квадрат азайтылған екі еселенген осы екеуінің көбейтінісін мына С бұрышының косинусына көбейтеміз. Яғни келесідей өрнек пайда болады. Ықшамдаймыз. Түбірінің астына 144 қосылған 100 қосылған 94,128 немесе 338,128 бұл түбірінің астында. Ал бұл санның квадрат түбірі шамамен 18,14-ке тең. Яғни 3 бұрыштың белгісіз қабырғасын да таптық. Ал енді екі бұрышы және қабырғасы бойынша 3 бұрышты анықтайық. Нақтылап айтатын болсақ, қандай да бір үш бұрыштың бір қабырғасы және осы қабырғаға іргелес жатқан екі бұрышы белгілі болса, біз үш бұрыштың қалған элементтерін таба аламыз, яғни қалған екі қабырғасын және бұрышын. Әрине, екі бұрышы белгілі болса, үшінші бұрышты табу өте оңай. Үш бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 градус. Демек, 180 градустан белгілі екі бұрышын азайтамыз. Сонда үшінші бұрышы табылады. Кейін синустар теоремасын қолданамыз. Яғни, бізде С қабырғасы белгілі, және біз гамма бұрышын таптық. Олай болса, С бөлінген синус гамма бұл белгілі, қандай да бір сандар. Синус бетада, синус альфада біз бұларды таба аламыз. Екен, шарт бойынша бұлар белгілі. Демек, біз мына соңғы бөлшекке алғашқы екі бөлшекті кезек-кезек теңестіріп, пропорциядан А-ны, Б-ны есептейміз. Яғни, А бізде С көбейтілген синус альфа бөлінген синус гамма болса, Б С көбейтілген синус бета бөлінген синус гаммаға тең. Оқушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта сіздер үш бұрыштың берілген үш элементі бойынша белгісіз қабырғалар немесе бұрыштарын табуды үйрендіңіздер. Баршаңызға пайдалы білім тілеймін. Келесі кездескенше. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тербелістер кезіндегі энергияның түрленуі, тербелмелі қозғалыстың теңдеуі. Бүгінгі сабақта гармоникалық тербелістердің графиктер бойынша координатаның, жылдамдықтың және үдеудің теңдеулерін жазамыз. Гармоникалық тербеліс дегеніміз тербеліп тұрған нүктенің ауытқуына пропорционал және осы ауытқуға қарама-қарсы бағытталған күштер әсерінен туындайтын тербелістер. Мына жерде көрсетілді, бізде серіппелі маятник көрсетіліп тұр. Осы жердегі серіппелі маятникті үйкелісті ескермейтін болсақ, яғни ауа үйкелісін ескермейтін болсақ, бұл жағдайда серіппелі маятник гармоникалық тербеліс жасайды. Ауытқу уақыт графигін қалай салуға болады? Бұл жердегі тербелмелі қозғалыс кезіндегі ауытқуы деген бұл ығысу шамасы болып тұр. Яғни ығысудың, координатаның немесе уақытқа тәуелділік графигін қалай салуға болады. Ол үшін мына бейне материалға назар аударайық. Гармоникалық қозғалысты сипаттау үшін қолданылатын әдістердің бірі график арқылы жүзеге асады. Орнастыру уақыт графигін алу үшін біз қарындашты ілулі серіппеге қойып, жүйені қозғалысқа келтіреміз де, қағазды қарындаш астында тұрақты жылдамдықпен перпендикуляр бағытта қозғаймыз. Осылайша алынатын қисық сызық синусоидты болып табылады. Дене тербелісінің графигіне назар аударайық.
Бұл жерде суретте көрсетіліп тұрғанда бізде координата, яғни x-тің уақытқа тәуелділік графигі көрсетілген. Бұл график, яғни біз кез келген тербеліс графигін қарайтын болсақ, бұл тербеліс графиктері бізде уақытқа байланысты косинус немесе синус саңына бағынатын болса, бұндай тербелістерді біз гармоникалық тербелістер деп атаймыз. Сәйкесінше, бұл график бізде тепе-теңдік күйінен басталып тұрғандықтан біз бұны синус заңына тәуелді деп қарастыра аламыз. Ал енді оқушылар, гармоникалық қозғалыстағы ауытқу жайлы бейне материалға назар аударайық. Орын ауыстыру мен уақыт арасындағы байланыс уақытты өлшеп бастайтын сәтке тәуелді. Қатынас синусоидты болғандықтан оның екі шешімі бар. Егер біз уақытты тепе-теңдік күйде өлшеп бастасақ, график синусоидты функция формасын қабылдайды. Ал егер уақытты ең үлкен ауытқу күйінде өлшеп бастасақ, график косинус формасын қабылдайды. Енді оқушылар, біз жаңа бейне материалдан байқағанымыздай, тербеліс кезіндегі уақыт өтуіне байланысты координатаның өзгеретінін байқадық. Енді мына суретке назар аударатын болсақ, бізде серіппелі маятник тербелісі көрсетілген. Және де оның тербеліс графигі де көрсетіліп тұр бұл жағдайда. Енді қарайтын болсақ, бұл жерден бізде ығысу шамасын көріп отырмыз. Яғни координатасы өзгеретінін байқап отырмыз. Сәйкесінше, бұл жерде дененің жылдамдығының да өзгеретінін және жылдамдық өзгерісіне байланысты үдеудің де өзгеретінін көре аламыз. Яғни біз гармоникалық тербеліс кезінде дене координатасымен қатар оның жылдамдығы, үдеуі және де күшінің өзгеретінін білеміз. Енді осы шамалар косинус немесе синус заңымен өзгереді. Ал енді оқушылар гармоникалық тербеліс кезіндегі жылдамдық жайлы бейне материалға назар аударайық. Серіппеге ілініп кейін қозғалысқа келтірілген дененің жылдамдығы қалай өзгереді? Дене тепе-теңдік күйінен ығысқан кезде оның жылдамдығы біртіндеп азаяды және ең үлкен ауытқу нүктелерінде дене бір сәтке тоқтайды. Дене тепе-теңдік күйден өткен кезде оның жылдамдығы ең жоғары мәнге жетеді. Дененің ең үлкен ауытқу нүктесі дене үдеуінің ең жоғары болатын нүктесі. Осыдан кейін дененің үдеуі азаяды, себебі ол тепе-теңдік күйіне жақындай түседі. Енді гармоникалық тербелістің графиктеріне назар аударайық. Бұл жағдайда бізде көрсетілгеніміздей математикалық маятник тербеліс көрсетілген және астында төменгі бөлігінде осы математикалық маятник тербелісінің графигі салынған. Бұл жерде біз бастап бірінші жағдайды қарайтын болсақ, бізде маятнигіміз тепе-теңдік күйден басталып тұр қозғалыс. Яғни сәйкесінше графикта нөлден басталып тұр. Бұндай графиктерді біз синус заңына бағынады деп қарастырамыз. Яғни координатаның уақытқа тәуелділік графигі синус заңына бағынады. Енді қарайтын болсақ, бұл қандай да бір күштің әсерінен ауытқыды, яғни тепе-теңдік күйінен шығарылды. Сәйкесінше бізде бұл x ығысу шамасына қарай ауытқиды. Бұл жерде төменгі бөлік дәл ығысу шамасына сәйкес келіп тұр. Бұл жерден байқауға болады. Енді математикалық маятниктің ығысу бұрышы бізде альфаны беріп отыр. Сәйкесінше бізде бұл график x тең болады, xm синус альфа тең болып тұр. Бұл біздегі уақыт координатаның уақытқа тәуелділік графигін көрсетіп отыр. Бұл жердегі бізде xm-іміз максимал ығысу шамасы, яғни бұл жерде амплитуда мән алуға болады. Ал енді альфамыз біздегі жаңағы математикалық маятниктің ығысу бұрышы деп алсақ та болады. Енді келесі жағдайда бұл қайтадан бастапқы күйіне келіп отыр. Сәйкесінше келесі төртінші жағдайда бұл екінші жаққа қарама-қарсы бағытта, яғни минус xm мәніне тең екінші жаққа қарай ығысу шамасы көрсетілген. Бұл жағдайда графикте бұл төменгі бөліктен көрсетіп отыр. Мына жерде көрініп тұр. Одан кейін қайтадан серіппеміз, математикалық маятнигіміз қайтадан орнына келді. Бұл жағдайда байқап отырмыз біз, график синус заңына бағынады. Келесі суретке назар аударайық. Бұл жағдайда бізде қозғалыс қандай жағдайдан басталған? Тағы да бізде берілген математикалық маятник. Бұл жерде тербеліс басталып тұр максимал ығысу шамасында. Яғни бізде серіппе қандай да бір қашықтыққа ығысқан, яғни тепе-теңдік күйінде орналаспаған.
Бұл жағдайдағы графикті біз төменнен көре аламыз. Сәйкесінше, қозғалыс, тербеліс басталу уақыты ол максимал ығысу шамасынан басталып тұр. Бұндай графикті біз косинус сағына бағынат деп қарастырамыз. Сәйкесінше, бағанағы бірінші суреттегідей, бұл жерде 5 жағдайы қарастырылған. Енді бұл жерде назар аударатын бір жайт, бұл біздегі уақыт көрсетілген. Уақытты біздің графигімізде период арқылы өрнектеп беріп отыр. Сәйкесінше, бұл жерде 4-тен 1 бөлігі уақыттың, мына жерде периодтың 2-де жартысы көрсетілген, қайтадан бастап қорына келген сәтінде ол 1 период жасап отыр. Бұл жерде бізде уақытты период арқылы өрнектеп көрсеткен. Енді графигіміз бізде бұл жағдайда x тең болады xm, косинус альфаға тең болып тұр. Біз жаңа қайталап өткенімізде xm-іміз бұл математикалық маятниктің максимал ығысу шамасы. Сәйкесінше бұрылу бұрышы бізде альфаны беріп отыр. Бұл жерде біз косинус альфа түрінде аламыз. Жаңа біз қарастырып өттік. Тербелістің екі жағдайын қарастырып өттік. Яғни косинус сағына бағынатын тербеліс түрі және де синус сағына бағынатын тербеліс түрін қарастырдық. Сәйкесінше бізде өрнек шығып отыр. X тең болады, яғни координата уақытқа байланысты координата өзгерісі. X тең болады а косинус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Екінші бізде X тең болады а синус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Бұл жерде бізде x-іміз бұл тербеліс координатасы болып табылады. А бізде тербеліс амплитудасы. Омега бізде циклдық жиілік. Т бізде уақыт. Фи 0 бұл бастапқы фаза. Яғни тербеліс қандай жерден басталған туралы. Енді қарайтын болсақ, бізде бұл жерде бірінші жағдайда біз қарастырдық. Яғни координата теңдеуі бізде косинус альфаны беруге тиіседі. Сәйкесінше бізде бұрыштың мәнінде, бұрыштың орнында омега т қосылған фи көрініп тұр. Шеңбер бойымен қозғалыс кезіндегі бұрыштық жылдамдық бізде циклдық жиілікке тең екенін білеміз. Сәйкесінше омега бізде тең болады фи бөлінген т. Біздегі фи-іміз бұл бұрыштың мәнін беріп отыр. Сәйкесінше оны омега альфа түрінде ала аламыз біз. Енді фи тең болады бұл бізде омега көбейтілген т. Бізде бұл бұрыштың мәнін беріп тұр. Сәйкесінше фи нөліміз біздегі бастапқы фаза. Біз жаңа көптеген мысалдарды қарастырып өттік. Гармоникалық тербеліс кезіндегі координата, уақытқа қатысты координата өзгерісін қарастырдық және сонымен қатар жылдамдық, дене үдеуінің және күшінің өзгеретінін біз байқадық. Енді мына жерде қарастырып көрейік, бұлардың теңдеуі қалай болады екен. Яғни координата теңдеуімен біз танысып тұрмыз. Ол бізде мына графикке қарайтын болсақ, бізде бұл жағдайда қозғалыс, яғни тербеліс косинус заңына бағынады. Сәйкесінше бізде координата теңдеуі а тең болады а косинус омега т қосылған фи 0. Енді жылдамдық теңдеуіне назар аударайық. Бізде жылдамдық теңдеуін тербелістің жылдамдық теңдеуін гармоникалық тербелістің координатаның уақытқа тәуелділік графигінің туындысын аламыз. Сәйкесінше v тең болады минус а омега синус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Сонымен қатар жылдамдықтың амплитудалық мәні бізде а омегаға тең болады. Енді үдеу теңдеуін қарастырайық, яғни гармоникалық тербелістің үдеуінің теңдеуі. Бұл жерде біз жылдамдықтың бірінші реттік туындысын аламыз, сәйкесінше координатаның уақытқа тәуелділік графигінің екінші реттік туындысын аламыз. Бізде ол тең болады а тең болады минус а омега квадрат косинус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Бұл жерде үдеудің амплитудалық мәні тең болады а көбейтілген омега квадрат. Енді гармоникалық тербелістің синус саңына бағынатын болғаса қалай екенін қарап көрейік. Яғни бізде координата көрсетілген координата теңдеуі ол а синус омега т қосылған фи 0. Бұл дәл жаңағы сияқты косинус саңындай өрнектер сол түрде жазылады. Тек қана бізде координата теңдеуінен біз туынды табамыз. Сәйкесінше в бұл жағдайда тең болады а омега косинус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Енді үдеуіміздікі жылдамдықтың бірінші реттік туындысы. Үдеу тең болады минус а көбейтілген омега квадрат синус жақша ішінде омега т қосылған фи 0. Бұл жерде бізде координатаның және жылдамдықтың үдеудің графиктері көрсетілген. Енді оқушылар сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмаларға назар аударайық. Тапсырма: тербеліс координатасының уақытқа тәуелділік графигін пайдаланып координата теңдеуін жазыңыз. Тапсырма шешімі: біздің жағдайымызда графикке қарап
тербеліс, тепе-теңдік күйінен басылғандықтан, біз бұл теңдеуді синус заңына тәуелді екенін көре аламыз. Сәйкесінше, бізде синус заңы бойынша координата теңдеуі x тең болады. А синус, жақша ішінде омега t қосылған фи 0. Бұл жерде бізде а амплитудалық мәнді анықтай аламыз. Амплитуда мәні бізде 20 сантиметрге тең. Оны 0,2 метр түрінде жазамыз. Және де тербеліс периодын анықтай аламыз график бойынша. Яғни тербелістің бір айналым жасауға кеткен уақыты. Сәйкесінше бізде ол 0,8 секундқа тең. Енді тербеліс периоды арқылы біз тербеліс жиілігін анықтай аламыз. Сәйкесінше бұл 1,125 герцқа тең болды. Енді бізде координата теңдеуін жазу үшін мәндерді, амплитудалық мән және де жиілікті пайдалана отырып, біз мәнін теңдеудің жазаламыз. Енді бұл жерден қарайтын болсақ, бізде циклдық жиілік бізде 2 пи ньюға тең болып тұр. Сәйкесінше бұны бірге жазып жібереміз. Есептеген кезде бізде негізгі теңдеуіміз, яғни координатаның уақытқа тәуелділік теңдеуі бізде 0,2 синус 2,5 пи т-ға тең болды. Тапсырма шешімі бізде x координата теңдеуі 0,2 синус көбейтілген 2,5 пи т-ға тең болды. Біз бүгінгі сабағымызда гармоникалық тербелістердің графиктері бойынша координатаның, жылдамдықтың және үдеудің теңдеулерін жаздық. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгінгі сабақтың тақырыбы тұқым қуалаушылық заңдылықтарының цитологиялық негіздері, гаметалар тазалығы және оның цитологиялық негіздемесі, моногибридті будандастыру. Бүгінгі сабақта моногибридті будандастырудың цитологиялық негіздерін дәлелдеп, есептер шығарамыз. Сабағымызды бастамас бұрын мына тәжірибеге назар аударыңыздар. Оқушы аспыршаққа зерттеу жүргізді. Ол тұқымы сары доминантты және жасыл түсті рецессивті болып келетін екі бұршақты будандастырды. Нәтижесінде сары түсті бұршақтар алды. Оқушы тағы да будандастырудан кейін сары түсті бұршақтар өсетіне 100% сенімді болды. Оқушының сенімі ақталады ма? Қалай ойлайсыздар? Біз бүгінгі сабақта осы сұраққа жауап алатын боламыз. Жалпы будандастыру дегеніміз тұқым қуалаушылық ақпаратында өзгешеліктері бар екі ағзаларды шағылыстыру болып табылады. Жалпы будандастырудың негізгі үш түрі бар. Оның біріншісі моногибридті будандастыру. Моногибридті будандастыру дегеніміз бір ғана қарама-қарсы белгілері бойынша ажыратылатын ата-аналық формаларды будандастыру болып табылады. Ал дегибридті будандастыру дегеніміз екі жұп белгілерінде қарама-қарсы айырмашылығы бар ата-аналық формаларды будандастыру болып табылады. Ал бірнеше жұп белгілері бойынша ата-аналық формаларды будандастыру ол полигибридті будандастыру болып табылады. Біз бүгінгі сабақта моногибридті будандастыруға толығырақ тоқталатын боламыз. Жалпы бір белгі мен қасиеттерге жауап беретін ген ол аллельді гендер деп аталады. Осы аллельді гендердің болуына байланысты даралар гомозиготалы және гетерозиготалы болып келеді. Гомозиготалы гендерде аллельді гендердің орналасуы доминантты және рецессивті күйде болуы мүмкін. Егер де бірде яғни екі үлкен адан тұратын болса, ол доминантты, ал егер де бірде екі кішкентай адан тұратын болса, ол рецессивті аллельді гендер болып табылады. Ал гетерозиготалы дараларда аллельді гендер екі түрлі болуы мүмкін. Яғни біреуі үлкен А, және үлкен А яғни доминантты, ал екіншісі кішкентай А, яғни рецессивті күйде болуы мүмкін. Генетикалық есептерді шығару барысында арнайы генетикалық таңбалар қолданылады. Біз солармен толығырақ тоқталып өтейік. Жалпы ата-аналық дараларды латынның үлкен пи әрпімен белгілейміз. Ал аталық жынысты ол біз Марстың қалқаны немесе найзасы деп аталатын белгімен белгілейміз. Келесі аналық жыныс ол Венераның қолайнасы деп аталады. Келесі белгі
ол будандастыру, яғни шағылыстыру белгісі болып табылады. Келесі F ол ұрпақты білдіреді. Ал F1 болса, балалар, яғни индексі ұрпақ буынының номерін көрсетеді. Келесі F2 екінші ұрпақ буданын білдіреді. Ал F3 үшінші ұрпақ буданын білдіреді. Ал келесі G ол гаметаны білдіретін генетикалық таңба болып табылады. Келесі үлкен А доминантты белгі немесе ген болып табылады. Өздеріңіз білетіндей, доминантты белгілерді біз латынның үлкен әріптерімен белгілейміз. Келесі кіші А ол рецессивті белгі немесе ген. Оны да өздеріңіз білетіндей, рецессивті белгілерді біз латынның кіші әріптерімен белгілейміз. Ал енді моногибридті будандастыруды талдап көрейік. Жалпы моногибридті будандастыру дегеніміз бір жұп белгілері бойынша айырмашылық жасайтын ата-аналық формаларды будандастыру болып табылады. Біз Менделдің тәжірибелеріне сүйене отырып, бұршақ өсімдігінің гүлінің түсін таңдап алдық, яғни бір жұп белгісін. Біз оларды алдымен ата-аналарын будандастырып аламыз, және де таңбаларына назар аударыңыздар. Келесі гаметаларды жеке-жеке жазып аламыз. Ал енді оларды шағылыстырамыз. Яғни шағылыстыру нәтижесінде бізде бірінші ұрпақта үлкен А және де кіші А шығады. Келесі ұрпақтарда үлкен А, кіші А және де үлкен А, кіші А. Демек, фенотипі де генотипі де бірдей ұрпақ шығады. Естеріңізде болса, біз бұл заңды Менделдің бірінші заңы және де басымдылық заңы деп атайды екенбіз. Ал енді одан әрі қарай осы бірінші ұрпақтан шыққан дараларды өзара будандастырған кезде олардан мынадай ұрпақтар түзіледі екен. Ал енді екінші ұрпақтың генотипіне назар аударатын болсаңыздар, бірдің бір, екі, бірдің қатынасына тең. Демек, бізде екінші ұрпақтағы бірінші бір дара гомозиготалы доминанты болып келеді, келесі екі ұрпақ гетерозиготалы болып келеді. Ал келесі тағы да бір ұрпақ, олар гомозиготалы рецессивті болып келеді. Бұл Менделдің екінші тәжірибесі, және де бұл заңды біз ажырау заңы деп те атаймыз. Сондай-ақ, біз бұл жерден гаметалардың тазалығында байқай аламыз. Яғни, бастапқы кездегі гомозиготалы ағза осы екінші ұрпақта қалыптасты. Және де бастапқы кездегі рецессивті гомозиготалы ақ түсті күлтемізде осы кезде пайда болды. Демек, тазалық заңы осы жерден көре аламыз. Ал енді фенотипіне назар аударатын болсаңыздар, фенотипі 3-тің бірге қатынасына тең. Байқасаңыздар, бізде 3 қызыл күрең түсті күлте және де 1 ақ түсті күлтелі бұршақ өсімдігі пайда болды. Демек, бұл жерден де гаметалардың тазалық заңын көре аламыз. Яғни, бастапқы кездегі рецессивті гомозиготалы ағзалар қайта қалпына келді. Ал енді моногибридті будандастырудың цитологиялық негіздеріне назар аударайық. Менделдің тәжірибелері дұрыс болғанмен, олар цитологиялық негізі жөнінде ол толық ақпарат бере алған жоқ. Себебі Менделдің тәжірибесіне дейін митоздық, меоздық бөліну және де ұрықтану үдерістері әлі толық зерттелмеген болатын. Сол себептен де Мендель өзінің тәжірибесінің не себепті бұлай орын алғандығын толық дәлелдей алған жоқ. Жалпы белгілердің тұқым қуалауы, яғни бір белгіге жауап беретін, ол аллельді гендерге тікелей байланысты болатын. Яғни, Менделдің заңы, бірінші заңы бір келкі болуы, ал екінші заңының ажырауы, оның барлығы да осы аллельді гендерге тікелей байланысты. Генетикалық есептерді шығару барысында сперматозоидтардың кез келген жомыртқа клеткасына түсу мүмкіндігін білу өте маңызды. Оның мүмкіндігін анықтау үшін генетик ғалым Пеннет арнайы торды ұйымдастырған болатын. Ол торды қазір уақытта да жиі қолданылады, және де ол торды Пеннет торы деп атайды. Пеннет торы бойынша аталық гаметалар тордың жоғарғы бөлігіне, ал аналық гаметалар тордың бүйіріне жазылады, және де олар өзара шағылыстырып, будандар анықталып отырады. Бұл Пеннет торы қазіргі уақытта да жиі қолданылады. Ал енді моногибридті будандастыру негізінде есептер шығарып көрейік. Есептің берілгені: қызанақтың қызыл түсі сары түстен басым. Қызыл гетерозигота мен сары дара қандай ұрпақ көруге болады? Олардың барлық генотипі мен фенотипін сипаттап жазыңыз. Ал енді берілгеніне назар аударайық. Бізде қызыл түс басым болғандықтан оны біз үлкен А әрпімен белгілейміз. Ал сары түс басыңқы, яғни рецессивті, оны кіші А әрпімен белгілейміз. Оларды
ал енді пенне торна саламыз. Пенне торна салған кезде аталық гаметаларды жоғарғы бөлігіне, ал аналық гаметаларды бүйіріне жазамыз да, оларды өзара шағылыстырамыз. Яғни үлкен А мен кіші А, үлкен А мен кіші А, және де кіші А мен кіші А, және де үлкен А мен кіші А. Ал енді жауабына назар аударайық. F1-де, яғни бірінші ұрпақта ажырау заңын көре аламыз. Яғни бірдің бірге қатынасына тең. Демек, 50% қызыл гетерозиготалар АА, яғни үлкен А мен кіші А, ал келесі 50% сары рецессивті гомозиготалар, яғни кіші 2А-ға тең болып табылады. Ал енді білімімізді жинақтау үшін тапсырма орындап көрейік. Тапсырманың берілгені: моногибридті будандастыру дегеніміз не? Және төменде берілген әрбір гендердің түрін анықтаңыз. Дұрыс жауапты өз жауаптарыңызбен салыстырыңыздар. Моногибридті будандастыру дегеніміз бір ғана жұп белгілерінде айырмашылығы бар атаналық формаларды будандастыру. Ал төменде берілген генотиптердің түрін анықтау. Бізде екі үлкен А бірдей болатын болса, демек ол гомозиготалы. Ал бір үлкен әріп немесе кіші әріп берілетін болса, ол бізде гетерозиготалы болып табылады. Ал екі бірдей рецессивті дара, ол гомозиготалы дара болып табылады. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Тауықтарда тегіс қауырсын жібек тәрізді қауырсынан басым. Тегіс гомозигота мен гетерозиготаны шағылыстырудан қандай ұрпақ алуға болады? Барлық дараның генотипі мен фенотипін сипаттаңыз. Дұрыс жауапты өз жауаптарыңызбен салыстырыңыздар. Бізде берілген тегіс қауырсын, ол доминантты болғандықтан біз оны үлкен әріппен белгілейміз. Ал жібек тәрізді қауырсын, ол рецессивті болғандықтан оны кіші әріппен белгілейміз. Және оларды пеннет торына саламыз. Естеріңізде болса, аталық гаметаларды біз пеннет торының үстіңгі бөлігіне, ал аналық гаметаларды біз пеннет торының бүйіріне жазамыз да, оларды өзара шағылыстырамыз. Шағылыстыру нәтижесінде екі үлкен А және де бір үлкен А мен кіші А, үлкен А, үлкен А және де үлкен А, кіші А шығады. Демек, енді олардың фенотиптері мен генотиптеріне назар аударайық. Генотиптері бірдің бірге қатынасына тең, ал фенотиптері бірдің нөлге қатынасына тең. Ал енді генотип пен фенотиптің бұндай қатынас көрсету себебін толығырақ түсініп өтейік. Яғни генотипі бірдің бірге қатынасында тең болуы, үлкен А, үлкен А, үлкен А, үлкен А, яғни гомозиготалы ағзалар бізде бірдей бір ағза шығып тұр. Және де гетерозиготалы бірдей бір ағза шығып тұр. Сондықтан да олардың генотиптері бірдің бірге қатынасына тең болады. Ал фенотипінің бірдің нөлге қатынасына тең болу себебі бұл ағзалардың барлығы да тегіс қауырсынды болып тұр. Ал жібек тәрізді қауырсын, ол бізде жасырын орналасқан. Сонымен сабағымызды қорытындылайық. Біз бүгінгі сабақта генетикалық таңбалармен толық таныстық, және де генетикалық таңбаларды пайдалана отырып есептер шығардық. Сондай-ақ біз бүгінгі сабақта моногибридті будандастыру жөнінде толық ақпарат алдық. Моногибридті будандастыру дегеніміз бір жұп белгілері бойынша айырмашылық жасайтын ата-аналық формаларды будандастыру болып табылады екен. Және де моногибридті будандастырудың цитологиялық негіздерін білдік. Мендель өзінің тәжірибе жұмыстарын жасағанмен ол нақты оны цитологиялық негізді жөнінен дәлелдей алған жоқ. Себебі Мендель тәжірибесіне дейін митоздық, меоздық бөліну және де ұрықтану үдерістері толық зерттелмеген болатын. Алайда Менделдің тәжірибесін біз дұрыс емес деп айта алмаймыз. Оның цитологиялық негіздемесі кейінірек дәлелденген болатын. Сонымен біз бүгінгі сабақта моногибридті будандастырудың цитологиялық негіздерін дәлелдеп есептер шығардық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Оныншы сынып оқушылары,
Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Шыңғыс Айтматовтың «Алғашқы ұстаз» повесі. Бүгінгі сабақта сіздер әдеби шығарманың сюжеттік композициялы құрылысын талдау арқылы идеялық мазмұнын терең түсінетін боласыздар, және де көркем шығармалардан алған үзінділерді ғаламдық тақырыптағы өзекті мәселелермен байланыстырасыздар. Шыңғыс Айтматов, адамзаттың Айтматова. Сонау Жәмиладан бастап, әлемге танымал, ғасырдан да ұзақ күн, қош бол гүлсәрі, ақ кеме, немесе Жампида сияқты шығармаларындағы көркем образдарының рухы мен мінезі тек қана қырғыз халқына ғана тән емес, сонымен қатар қазақ халқына өте-мөте жақын боп келетін осынау жазушы туралы білмейтін қазақ кемде-кем шығар. Оның менің шетелге шығарда төлік жатымдай қастерлеп алып шығатын екі ұлы есім бар. Оның бірі Манас болса, екіншісі Мұхтар Әуезов. Мен әр қашан осы ұлы екі есімге сыйынып жүремін деген сөзі де осы айтқанымыздың дәлелі болса керек. Шығармаларының 70% қазақ халқының өмірін сөреттейтін Шыңғыс Айтматовтың рухани әлемі қазақ халқымен бір тұтас екенін көреміз. Құрметті менің достарым, Шыңғыс Айтматов әлемінің қазақ халқымен бір тұтас бірлікте екенін дәлелдейтін мына бір қызықты мәліметтерге назар аударып көрейікші. Жазушы есімін атақты ғалым, филология ғылымының докторы, профессор, қазақ әдебиетінің қарашалы атанған Бейсенбай Кенжебаев қойған деп айтсақ артық емес. Өйткені Бейсенбай Кенжебаев пен Шыңғыстың әкесі Төреғұл Мәскеудегі Сталин атындағы Күншығыс еңбекшілерінің коммунистік университетінде бірге оқып, айнымас достар болған екен. Осы университетті бітірерде екеуі, егер де бірімізден ол, бірімізден қыз туса, атастырып құда болайық. Екеумізден де ол туса, аттарын Шыңғыс қағанның атымен атайық, ал қыз туса, Шолпан деп атайық деп келіскен екен. Сонымен Төреғұлдың Шыңғысы әлемде аты бар аңызға айналған жазушы болса, Бейсенбайдың Шыңғысы Василий Суриков атындағы Мәскеу көркем университетін бітірген және ең алғаш бітірген қазақ суретшісі. Әлемдік деңгейдегі үлкен жазушы болуына Шыңғыс Айтматовқа алғаш рет жол ашып батасын берген Мұхтар Әуезов екенін ұмытпайық. Автордың бүкіл өмірі қазақ қоғаммен бірге қайнасқан десек артық емес. Өйткені жазушы 8-ші сыныпты бітіргенден кейін Жамбыл қаласындағы мал дәрігерлік заттехникалық техникумда оқып, ары қарай институтты Қырғызстан ауыл шаруашылығы институтында бітірген екен. Институт бітірісімен міне қызық. Автор тағы да Жамбыл облысының Талас ауданына оралып, 1953-56 жылдары заттехник қызметін атқарған екен. Демек, кәсіби білім жолындағы сапары мен жоғары білімді маман ретіндегі тұңғыш еңбек жолы Қазақстанда басталған. Шыңғыс Айтматов, Мұхтар Әуезовтен бастап, қазақтың нарғасқалары
Қалтай Мұхамеджанов пен, Зейнолла Қабдолов пен, бертінде Мұхтар Шахановтармен өте тығыз қарым-қатынаста болып дос болған. Қызыл алма туындысының жазылуына досы академик ғалым, жазушы Зейнолла Қабдолов себепкер болған екен. Бірде екі дос санаторияда жатқанда Шыңғыстың алдына қып-қызыл алма келген екен. Сол алмаға қарап, Шыңғыс бала кезінде естіген бір әңгімені айтып береді. Сол кезде Зейнолла Қабдолов, бұны маған несін айтасың? Бұл деген бүкіл халыққа айтуға арналған әңгіме ғой, осыны қашан жазасың деп үнемі сұрап жүргеннен осы шығарма туындаған екен. Енді мына бір қызықты ақпаратқа назар аударыңыздаршы. Биылғы жылы көрерменге жол тартқанына тура 50 жыл, яғни жарты ғасыр болған Қыжыбек фильмінің сценарийі Мәскеуде ұзақ жатып қалса керек. Сол кезде Шыңғыс Айтматов күш салып осы сценарийді мақұлдатқан екен. Мінекей, осы деректер төскейде малы, төсекте басы қосылған, ағайынды қырғыз-қазақ туыстығының символындай болған жазушының келбеті дәл осындай. Барша оқырманын бала кезден үйіріп, көңілінің төрінен үлкен орын алған Айтматовтың азаматтық тұлғасы да ерекше. Әсіресе, бүгінгі өтетін алғашқы ұстаз повесі әдебиет тарихындағы қарапайым адамның алтын болмысын, адами болмысын асқақтата суреттеген таңға жайып туынды. Ал енді құрметті достарым, қазір алғашқы ұстаз повесінің сюжеттік композициялық құрылысымен таныс болайық. Оқиғаның басталуы суретшінің өзінің туған ауылы Ақжарды, ондағы алыстан қол бұлғап шақырып тұратын мұңлы да сырлы қос теректі және де жастар жағы көп білмейтін, мәнісін тек үлкендер ғана жақсы білетін Дүйсеннің мектебі жайлы монолог естелігінен басталады. Ауылына ардақты бұл азаматты ауылдастары бірнеше жылдан кейін ауылында жаңадан бой көтерген мектептің ашылу салтанатына шақырады. Бұл салтанатқа арнайы қонақ ретінде осы ауылдың тумасы, Мәскеуде қызмет атқарып жатқан ғалым, академик Алтынай Сүлейменова да шақырылады. Ауылдастарының Алтынайды асыға күткен сәті, ақыры асыға күткен Алтынай да келіп, президиумнан орын алып, жаңа мектепті ашуы шығарманың байланысы болады. Оқиға директор үйінің дастарханымен жалғасады. Қонақтар қызу әңгімемен отырғанда, есіктен қолына бір бума газет журнал ұстаған жас жігіт құттықтау телеграммаларын директорға ұсынады. Бұл құттықтауларды жиналысқа дейін жеткізбек болып, Дүйсеннің жан ұшыра әкелгенін білгенде, Алтынайдың өңі алабұртып, жүрегі мұңға батып, сол түні асығыс Мәскеуге аттанып кетеді. Қаншама жылдан кейін ауылын аңсап жеткен қыздың дәл осылай асығыс аттанып кетуінің себебі не болуы мүмкін? Мәскеуге бара сала Алтынайдың алғашқы ұстаз жайлы, Дүйсен жайлы айтып, авторға хат жолдауы оқиға шығармасын дамыта түседі. Ал енді хатта көрсетілгендей, ауылға келіп, өзінің азмаз білімімен балалардың зердесін ашып, болашағын баянды етпек болған Дүйсеннің ұстаздық жолы нағыз ерлікпен парапар. Байдан қалған ескі қораны жамап жасқап, отын шауып, шөп төсеп, мектеп жасауы, ауыл адамдарымен тайталаса жүріп, әрбір балаға білім бермек болған ізгі ниеті, әсіресе мектепке барар жолдағы өзеннен балаларды жалаң аяқ арқалап өтуі, қыстың көзі қырауға қарамай, көпір салуы еріксіз көзіңе жас ұялатады. Оның бұл ерлігін шын мәнінде де мұзға жаққан алау деп айтуға болады. Сонда кім үшін? Әрине, ел болашақ үшін. Бұл оқиғалар шығарма оқиғасын қоюландырып, шиеленістіре түседі.
Ал енді шығарманың шарықтау шегін қалың мал құрбаны қанды соққы деп атады. Өздеріңізде сезіп отырған боларсыздар. Бұнда ағайындарын сағалап күн кешіп жатқан 15 жастағы жетім қыз Алтынайдың қатыгез ағайындарының құлқыны үшін малға сатылып, тоқал болып бара жатқан тағдыры суреттеледі. Араша түспек болған дүйсенді қанды соққыға жығады. Арашасыз қалған Алтынайды түлкі тымақты қарулы қол көкпардың лағындай ғып атқа өңгеріп кете берді. Қауызы жарылмаған қайран тағдыр, қыз тағдыр сөйтіп 15-інде қор болды. Оқиғаның шешімінде дүйсен Алтынайға кеште болса бас бостандығын әперіп Ташкентке оқуғаттандырады. Ал Алтынай жатпай тұрмай оқып не бір асуларды бағындырады. Ақырында академик атанады. Бұл алғашқы ұстаздың, асыл ұстаздың, дүйсен ұстаздың орындалған арман еді. Мінекі құрметті достарым, біз шығарманың қысқаша мазмұнымен таныс болдық. Енді мына суреттерге қарап, шығарманың сюжеттік композициялық мазмұнын тағы да бір естеріңізге түсіріп көріңіздер. Суреттермен таныс болсаңыздар, әдеттегідей бекіту тапсырмаларымызға көшейік. Алғашқы тапсырмада сіздер үзінділерді оқиға құрылысына қарай талдап, ондағы көтерілген мәселелерді анықтайтын боласыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Алғашқы үзінді оқиғаның байланысын көрсетеді. Ондағы көтерілген мәселелер адами надандық, тәкаппарлық. Өзің су ішкен құдығыңа түкірме деген ой айтады. Ал енді екінші үзіндіде оқиғаның шешімі берілген. Бұл үзіндіден қарапайым еңбек адамдарын ардақтау керек екендігі туралы мәселе көтеріледі. Қолда барда алтынның қадірін бағалайық деген ой айтқымыз келеді. Келесі тапсырмада сіздер көтерілген мәселелер негізінде шығарманың идеясын анықтайтын боласыздар. Көтерілген мәселеміз екеу, ол өзің су ішкен құдығыңа түкірме, және қолда барда алтынның қадырын бағалау. Қанеке іске сәт. Тапсырманы орында болсаңыздар, дұрыс жауапты білу үшін экранға назар аударайық. Шығарманың идеясы. Дүйсен сияқты қарапайым жандардың ізгілікке толы кең жүрегі мен асыл адамгершілік қасиеттерін көрсету арқылы жастарды адамгершілікке, өміршеңдікке, білімдарлыққа, мейірбандыққа шақыру болып табылады. Әрине, құрметті достарым, байқап отырсаңыздар, бұл бүгінгі күнде айтылып жатқан ғаламдық мәселенің ең үлкені. Ендеше келесі тапсырмада сіздер үзіндіні оқып, оны ғаламдық мәселелермен байланыстыратын боласыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, әдеттегідей дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Қандай ғаламдық мәселелер берілген? Алғашқы үзіндіде бүгінгі күннің ең өзекті мәселелердің бірі боп саналатын өмір бойы оқу, өз-өзіңді жетілдіру мәселесі сөз болады. Осы орайда Ыбырай Алтынсариннің «Мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық, өйткені мұғалім мектептің жүрегі» деген нақыл сөзінде берекеткенді жөн көрдік. Бұл әрине тек қана мұғалімге ғана емес, барлық адам баласы мен елімнен не алам емес, еліме не берем деп өмір сүргеніне жол сілтер нақыл сөз.
Ал енді екінші үзіндіде рухани ортаны және адамзаттың мәдени әркелкілігін қорғау мәселесімен өзектес болып келеді. Сонымен құрметті оқушыларым, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта сіздер әдеби шығарманың сюжеттік композициялық құрылысын талдау арқылы идеялық мазмұнын терең түсіндіңіздер. Және де көркем шығармалардан алған үзінділерді ғаламдық тақырыптағы өзекті мәселелермен байланыстырдыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кеңістіктегі тік бұрышты координаттар жүйесі. Бүгінгі сабақта кеңістіктегі тік бұрышты координаттар жүйесін жазықтықта кескіндеуді және сипаттауды үйренесіз. Балалар, біз жазықтықтағы тік бұрышты координаттар жүйесін білеміз, ал бүгін кеңістіктегі тік бұрышты координаттар жүйесімен танысамыз. Кеңістіктегі тік бұрышты координаттар жүйесі деп координаттар басы ортақ болатын өзара перпендикуляр координаттық түзулердің үштігін айтады. Мінекей суретке қараймыз, мұндағы О нүктесі бұл координаттар басы, OX өздеріңіз білетін абсисса осы, ал OY ордината осы, OZ аппликата осы деп аталады. Ал сәйкесінше OXY, OXZ, OYZ бұлар координаттық жазықтықтар. Ал енді балалар, біз жазықтықта нүктенің координатасын анықтауды білеміз. Ал енді кеңістікте тік бұрышты координаттар жүйесінде А нүктесінің координатын анықтау. Яғни А нүктесі болса, мынау, осы нүктеден біз OX, OY, OZ осьтеріне перпендикуляр түсіреміз. Сондағы перпендикуляр түскен табандағы нүкте, яғни X нүктесі осы нүктенің абсиссасы, OY-ге түскендегі нүкте, яғни перпендикулярдың табаны Y, осы нүктенің ординатасы, Z нүктесі осы нүктенің аппликатасы болып табылады. Ендеше балалар, біз тапсырма орындайық. Тік бұрышты координаттар жүйесінде координаттары 1, 2, 3 болатын А нүктесін кескіндеңіз. Мінекей балалар, 1, 2, 3 болатын А нүктесін қалай кескіндейміз? Ол үшін біз ең бірінші OXY жазықтығында А нүктесінің проекциясын салып аламыз. А нүктесінің проекциясы ол OXY жазықтығында болса, Z, яғни аппликатасы 0-ге тең болады. Яғни біз A1, 1, 2, 0 нүктесін салып аламыз. 1, 2, 0 нүктесі дегеніміз ол, мінекей, мына нүкте. Яғни OXY жазықтығында жататын А нүктесінің проекциясы. Енді екінші, осы А1 нүктесінен OXY жазықтығына ұзындығы 3-ке тең болатын перпендикуляр кесіндіні саламыз. Яғни А1 нүктесінен перпендикуляр кесінді тұрғызамыз, осы мынау OXY-ге перпендикуляр болатын. Оның ұзындығы 3-ке тең болуы керек. Сондағы пайда болған мынау А нүктесі бұл координатасы 1, 2, 3 болатын А нүктесін кескіндейді. Келесі тапсырма. Кеңістікте бірінші координаты 0-ге тең нүктелердің геометриялық орны қандай? Яғни, абсиссасы 0-ге тең болатын нүктелер нені білдіреді? Ол үшін бізде мінекей OYZ жазықтығын береді. Яғни, X-і 0-ге тең барлық нүктелердің жиыны ол OYZ жазықтығын береді. Екінші координаты 0-ге тең. Екінші координаты деген бұл ординатасы 0-ге тең. Бұл бізде OXZ жазықтығын береді. Мінекей, OXZ. Ординатасы 0-ге тең барлық нүктелердің жиынды бұл OXZ жазықтығын береді. Ал енді келесі, бірінші және екінші координаттары 0-ге тең. Яғни абсиссасы да ординатасы да 0-ге тең
болса, нүктелердің, онда мұндай нүктелердің жиыны бізде OZ, яғни аппликата осын береді. Ал келесі, 3 координатада 0-ге тең, 3 координатада 0-ге тең. Ол қандай нүкте? Әрине, ол бізде координаттар басы, яғни О нүктесін береді екен. О нүктесінің координаттары, сіздер білесіздер, 0, 0, 0. Келесі тапсырма. Координаттары минус 1, 2, 3 болатын А нүктесінен OX, Y, OX, Z, OY, Z жастықтарына дейінгі қашықтықты табыңыз. Мінекей, координаттар жүйесінде А нүктесі белгіленген. Осы нүктеден біз аталған жастықтарға дейінгі қашықтықты қалай анықтаймыз. Әрине, ол үшін біз ең бірінші OX, Y жастығындағы А нүктесінің проекциясын саламыз. Ол бізде, мінекей, OX, Y жастығындағы проекциясы бұл А1 нүктесі. Яғни, А1 нүктесінің координатасы минус 1, 2, 0-ге тең. Бұл АА1 OX, Y-ке перпендикуляр. Және оның ұзындығы мынау аппликата осындегі нүктенің координатасына тең болады. Олай болса, АА1 ол 3-ке тең болды. Келесі, OXZ жастығындағы А нүктесінің проекциясын саламыз. OXZ ол бізде А2 нүктесі. Мінекей қарайық, проекциясын қалай салдық. А2 нүктесі бұл АА2 OXZ жастығына перпендикуляр. Ал АА2-нің ұзындығы бұл ординатаға тең, яғни 2-ге тең болады. Ал келесі, OYZ жастығындағы А нүктесінің проекциясын саламыз. Ол міне біздеке А3. А3. Ал АА3 ол бізде OYZ жастығына перпендикуляр, және оның ұзындығы 1-ге тең болады. Келесі тапсырма. А, Б, С, Д, А, Бір, Б, Бір, Ц, Бір, Т, Бір, Бірлік қобында координаттар басы Д төбесінде және координаттар осының оң сәулелері сәйкесінше Д, Ц, Д, А, Д, Д, Бір қырларында орналасқан көптің барлық төбелерінің координаттарын жазыңыз. Балалар, суретке қараймыз. Бізде Д төбесі координаттар басы, яғни О нүктесіне сәйкес келеді дейді. Ал ДЦ дегеніміз бізде OX осы, ал ДА OY осында, және ДД1 бұл OZ осының оң сәулелеріне сәйкесінше жатады деген. Ал енді біз осы көптің барлық төбелерінің координаттарын анықтауымыз керек. Ал олай болса, біз ең бірінші Д төбесінен бастайық. Д төбесі координаттар басы болғандықтан, оның координаттары 0, 0, 0-ге тиісті болады. Ал келесі бізде С төбесі. Мінекет С төбесін қарайық. Д С бізде OX осы дегендіктен, және біздегі кубымыз бірлік куб болғандықтан, Д С OX-те жатады. Демек, оның абсциссасы 1-ге тең, ал ординатасы мен аппликатасы 0-ге тең болады. Ал келесі А нүктесіне қарайық. А нүктесі бұл OY осінде жатыр. OY осінде жатқан нүктелердің абсциссасы мен аппликаталары 0-ге тең болады. Ал ординатасы мынау DA-ның ұзындығы 1-ге тең болғандықтан 1-ге тең болады. Ал келесі мінекей B нүктесіне қарайық. B нүктесінің абсциссасы мінекей 1-ге тең, ординатасы 1-ге тең. Ал енді өзі OX, Y жастығында жатқандықтан аппликатасы 0-ге тең болады. Ал келесі D1 нүктесіне қарайық. Бұл D1 нүктесі бізде OZ осында жатыр. OZ осында жатса, онда оның абсциссасы мен ординатасы 0-ге тең болады. Және D1-дің ұзындығы 1-ге тең болғандықтан аппликатасы 1-ге тең. Ал келесі C1 нүктесіне қарайық. C1 нүктесі бізде OX, Z жастығында жатыр. Және оның абсциссасы 1-ге тең, OXZ жастығында жатса ординатасы 0-ге тең, ал аппликатасы 1-ге тең болады. Келесі АА1 нүктесіне қарай. АА1 нүктесі қай жастықта жатыр? Әрине, ол OYZ жастығында жатыр. Олай болса, оның абсциссасы 0-ге тең болады. Ал ординатасы, мінекей төменге перпендикуляр түсеміз, бұл А нүктесіне түседі. Олай болса, ол бізде 1-ге тең.
Тогда вот зетке перпендикуляр тюмс, ол бізде дабырге түседі, онда дабыр бізде бірге тең. Сонымен А1 нүктесінің координаттары 0, 1, 1 болады. Келесі Б1 нүктесінің координатасын қарайық. Мінекей Б1 нүктесі OX-ке перпендикуляр түреміз, ол бізде бірге тең болады, ал ординатасы бірге тең, ал аппликатасы бірге тең. Келесі тапсырма. А, Б, С, Д, Е, Ф, А1, Б1, С1, Д1, Е1, Ф1 дұрыс 6 бұрышты призманың барлық қырлары бірге тең. Е төбесі координаттар басы, Е төбесі. Е, Д, Е, А, Е, Е1 сәйкесінше координаттар осының оң сәулелерінде жатыр. Призманың А, Б, С, Д, Е, Ф табандағы төбелерінің координаттарын жазыңыз. Мінекей балалар, мынау суретке мұқият қараймыз. Бұл бізде дұрыс 6 бұрышты призма. Е төбесі координаттар басы, Е, Д, О, Х осы, Е, А, О, Игір осынде, және Е, Е1, О, Зет осынде жатыр. Енді бізге осы призманың А, Б, С, Д, Е, Ф нүктелерінің координаттарын анықтау керек. Алдымен біз Е нүктесінен бастайық. Е нүктесі бұл координаттар басы болғандықтан әрине бұл координаттары 0, 0, 0-ге тең. Ал енді келесі бізде Д нүктесі. Бұл OX осінде жатыр. Олай болса, Д нүктесі және бізде призманың барлық қырлары бірге тең болғандықтан, Д нүктесінің абсциссасы бірге тең. Ал енді ол OX осінің өзінде жатқандықтан, ординатасы мен апликаты 0-ге тең болады. Келесі біз Е нүктесінікін Д нүктенің координаттарын анықтадық. Келесі А нүктесінің координатын анықтайық. Ол үшін біз ЕА кесіндісінің ұзындығын табуымыз керек. ЕА кесіндісінің ұзындығы дегеніміз бұл А, Е, Ф үшбұрышына қарайық. Мұнда А, Ф, Ф, Е бұл дұрыс 6 бұрыштың қабырғалары болғандықтан ол бірге тең. Және дұрыс 6 бұрыштың ішкі бұрыштары 120 градусқа тең болғандықтан біз ЕА қырын, ЕА диагоналін косинустар теоремасы бойынша табамыз. Олай болса, түбір астында 1-дің квадраты ол EF-тің квадраты, бір тағы 1 дегеніміз ол FA, минус 2 еселенген сол қабырғалардың көбейтіндісімен және екеуінің арасындағы бұрыштың косинусы. Мінекей сан мәндерін бірден орнына қойдық, енді осыны дәл есептейтін болсақ, бізде косинус 120 градуста минус 2-ден 1, ол минус 2-мен қысқарады да бізде түбір астында 3 болады. Сонымен ЕА кесіндісінің ұзындығын анықтадық. Олай болса, біз А нүктесінің орнын білеміз. Яғни А нүктесінің бұл OY осінде жатқандықтан абсциссасы 0-ге тең, ординатасы мінекей түбір астында 3-ге тең, және аппликаты 0-ге тең болады. Ал келесі Б төбесін табайық. Б төбесін табу үшін мінекей Б төбесінен OX осіне дейін перпендикуляр жүргіземіз. Бұл перпендикулярдың табаны Д нүктесі болады. Ал Д нүктесі бұл ЕД-нің ұзындығы бірге тең болғандықтан абсциссасы бірге тең. Ал енді Б нүктесінен біз OY-ге перпендикуляр түсіреміз. Ол бізде А нүктесіне келеді. Демек ординатасы түбір астында 3-ке тең. Ал енді Б нүктесі бұл OX-Y жазықтығында жатқандықтан аппликаты 0-ге тең болады. Келесі біз С нүктесінің төбелерін, С нүктесінің координаттарын анықтауымыз керек. Ол үшін біз С нүктесінен OX осіне перпендикуляр түсіреміз. Мінекей, яғни біз С нүктесінің координатын жазу үшін алдымен X осіндегі оның проекциясын анықтауымыз керек. Мінекей, осы жерден біз DS, SX үш бұрышын қарастыратын болсақ, бұл бізде тік бұрышты үш бұрыш. Және Д бұрышы 120 градусқа тең болғандықтан, оның сыртқы бұрышы, яғни С, Д, С, Х бұрыш 60 градусқа тең. Ендеше Д, С, С, Х бұрышы 30 градусқа тең. Ал бұл бұрышқа қарсы жатқан Д, С, Х катеті 1-дің жартысына тең, яғни Д, С гипотенузаның жартысына тең болады. Олай болса, бұл жер бізде 0,5-ке тең. Ендеше координаттар басынан есептесек, мынау SX нүктесінің координаты 1,5-ке тең болады. Ал енді дәл осы жерден бізге С нүктесінің координатын жазайтын болсақ, мінекей X нүктесін анықтадық, бұл бізде 1,5-ке тең.
Ал о игірікке перпендикуляр жүрек, бұл бізде АЕ кесінсінің дәл ортасына барады. Ал енді АЕ кесінсінің жаңа аузындығын біз таптық, бұл түбірасында үшкетен, ендіше сынықтесінің ординаты бұл екіден түбірасы үшкетен болады. Ал аппликаты бұл нөлгетен, себебі сынықтесі OX, Y жазықтығында жатыр. Келесі бізде соңғы нүкте бұл F нүктесі, F нүктесіне қарайық. F нүктесінің алдымен абсциссасын анықтау үшін OX осіне перпендикуляр түсіреміз. Жаңағы перпендикулярдың табаны ол мынау сынықтесіне түсірілген CX, яғни DCX-тің арақашықтығына тең болады. Олай болса, ол E нүктесінің координаттар басының сол жағында орналасқан болғандықтан, мінекей F нүктесінің абсциссасы бұл минус 0,5-ке тең болады. Ал енді O Y-ге перпендикуляр түсіреміз F-тен. Ол бізде жаңағы AE-нің дәл ортасына түседі. AE-нің ұзындығын біз білеміз. Демек, бұл жартысы түбірасында 3 бөлінген 2 болады. Тағы да F нүктесі бұл OX, Y жастығында жатқандықтан аппликатасы 0-ге тең болады. Сонымен біз дұрыс алты бұрышты призманың A, B, C, D, E, F табандағы нүктелерінің барлық координаттарын есептеп жаздық. Сонымен бүгін біз кеңістікте тік бұрышты координаттар жүйесін сипаттадық және ондағы нүктелердің координаттарын анықтауды үйрендік. Сау болыңыздар! Сәлеметтер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Еуразия картасының өзгеруіне Шыңғысқан жорықтарының ықпалы. Бүгінгі сабақта әлемдегі өзгерістерді зерттей отырып, монғол шапқыншылығының салдарын бағалайсыздар. Монғол империясын Шыңғысқан ұрпақтары биледі. Хан ордасы империя орталығы Қарақорында орналасты. Ең жоғарғы әміршісі Ұлы хан саналды. Ұлы хан мемлекет басшысы ретінде әскери заң шығаруға және әкімшілік билік жүргізуге құқылы болды. Монғол империясының саяси өмірінде Шыңғысхан ұрпақтарының жалпы империялық жиналысы құрылтай зор рөл атқарды. Құрылтай ресми түрде үкімет билігінің жоғарғы органы болды. Құрылтайда ірі әскери мәселелер, ішкі саясат, Шыңғысхан ұрпақтары арасындағы өлкелерді бөлу мәселелері шешіліп отырды. Құрылтайда ханды салтанатты түрде таққа отырғызу рәсімдері жасалды. Құрылтайды шақыру мерзімі күні бұрын белгіленіп, ұлыстарға хабаршы жіберу арқылы жария етілді. Құрылтай көктемде шақырылды. 1259 жылы Мөңке қағанның қазасынан кейін жалпы монғолды құрылтайға шақыру тоқтатылды. Шыңғысхан бүкіл әлемді жаулап алуды мақсат етті. Оның мақсаты дүниені жеке дара билеу мен жаңа жайылымдар және байлықты иелену болды. Алғашында Шыңғысхан әскерінің саны 95 мың адамды құрады. Біртіндеп жаулап алған тайпалардан адам алып, жауынгерлердің қатарын үздіксіз толықтырып отырды. Егер ұрыс таласынан жауынгер қашып кететін болса, онда ол кірген ондық түгел өлім жазасына кесілді. Ал ондықтың жауынгерлері қорқақтықты көрсетсе, бүкіл жүздік түгел жазаланды. Бұл тәртіп монғол әскерін жеңіске жеткізді. Оқушылар, бүгінгі тақырыпқа байланысты бейнематериалға назар аударыңыздар. Адамзат тарихындағы алып тұлғалардың бірі Шыңғысхан 1155 жылы туған. Ол әкесі Есөкей татарлар қолынан қаза тапқан соң, ұзақ күрес нәтижесінде ыдырап жүрген тайпаларды одаққа біріктіріп, монғол империясының негізін қалады. Меркіт ханы Тоқта мен Найманның Таян ханы Темужин әскеріне төтеп бере алмай жеңілді. Темужин 1206 барыс жылында
барлық тайпалардың қағаны, яғни ұлы ханы болып, ақ киізге көтерген би сұлтандар оны Шыңғыс хан деп атады. Шыңғыс ханның өмірі жортуылмен өтті. 1207-11 жылдары қағанның жебе, сүбедей, желме секілді бахадүрлері Сібір мен Шығыс Түркістанды бағындырды. Ханның сенімді сардары Мұқалы Жалайыр Цин мемлекетіне жорық жасады. Бейжіңді алды, солтүстік Қытай түгіл Шыңғыс ханның қарамағын өтті. 1219 жылы Корей патшалығы тізе бүкті. Бұл аймаққа ірі қолбасшы Мұқыл әмір болып тағайындалды. Алтын империясы дізе бүккеннен кейін тұтас Орталық Азия, одан әрі Еуразия Шыңғыс ханға қарады. Шыңғыс қаған тек ірі қолбасшы емес, мемлекет ісіне жетік құлама саясаткер еді. Екі бөлімнен тұратын жасақ заңында өзінің ел билеудегі мақсат мүддесін анық көрсетіп, ел ішін алатайдай бүлдіргендерді қатаң жазалайтынын ескертті. Мемлекет тізгіні құрылтайда болды. Шыңғыс хан өзі жаулап алған жерлерді Жошы ұлысы, Шағатай мен Үгедей, Төле ұлыстары деп төртке бөлді. Ұлы хан 1227 жылы қайтыс болды. Оның өлімі де моласы да құпия. 2000 жылы Тайм журналы «Мың жылдық адамы» деп атаған Шыңғыс хан адамзат тарихындағы ұлы қолбасшылар, данышпандар тізіміне енген. XIII ғасырдағы моңғолдардың шапқыншылығы Орта Азия мемлекеттерін қиратып, араб халифатының құлауына әкелді. Орта Азияда 13-ші ғасырдың бірінші жартысында орнаған моңғол үстемдігі бұл өлкенің дамуын тежеді. Қалалар қиратылып, егіншілік құлдырады. Мәселен, Қазақстан аумағында отырар сығанақ сияқты қалалар жермен жексен етіліп, суару жүйелері талқандалды. Осылайша Қазақстан аумағындағы отырықшы қалалық мәдениетке орны толмас зиянын тигізді. Шаруашылық дамуының экономикалық негізін бұзды. Моңғолдар жаулап алған жерлеріндегі халықтарға жер салығын салды. Бұл өнімнің үштен бірін, ал жан басы салығы мүліктің оннан бірін құрады. Сонымен бірге әскери, жол, пошта және салықтың түрлері болды. Еуразия кеңістігінде қалыптасқан Моңғол империясы мен одан бөлінген мемлекеттердің басқару жүйесінде хандық билік орнады. Ханның жанында қызмет істейтін хан кеңесі қызмет етті. Бұл кеңестің құрамына хан ұрпақтары, билер, әмірлер, бектер, дінбасылар кірді. Моңғол империясының халқы түрлі дінді ұстанды, ондаған тілде сөйледі, және олар түрлі мәдениет иелері еді. Осындай алуан түрді халықтың басын қосып, оларды бір мемлекетте ұстап тұру өте күрделі болды. Бұл үшін басқарудың жетілген жүйесін енгізу қажет болды. Көп ұлтты империялардың пайда болуы түрлі тілдерді меңгеруді, аудармашылар даярлауды, сөздіктер мен анықтамалықтар шығаруды талап етті. Тұрақты түрде пошта қызметін жүргізуге үлкен маңыз берілді. Оған аттар пайдаланылды. Пошта бекетінің қызметін билеушілердің шабармандарымен қоса көпестер де пайдаланды. Моңғол империясы өмір сүрген кезеңде осындай жолдармен түрлі халықтар арасындағы байланыс артты. Еуропалықтардың күнделікті өмірінде моңғол мемлекеті мен олардың халықтарының ықпалы болды. Керісінше, еуропалықтардың тұрмыстарының кейбір тұстары моңғол ақсүйектерінің өміріне енді. Моңғолдардың арқасында Еуропа тұрғындары қытайлықтар ашқан жаңалықтар мен олардың жетістіктерін білді. Сауда-саттық дамыды, мәдениет, халықаралық байланыстар жақсарды. Түрлі дін ұстанушыларына моңғолдар төзіммен қарады. Олар империяның әр қиырындағы өз бағыныштыларына, өз құдайларына сенуге және өз діндерін ұстануға еркіндік берді. Діни орындарды салықтан босатты. Біртіндеп моңғол билеушілерінің кейбірі ислам дінін қабылдады. Бұл мұсылмандықтың кең байтақ империяға таралуына әсер етті. Моңғолдардың үстемдігінің осындай оң жетістіктерімен қоса ауыр зардаптары да болды. Жаулап алу адам айтқысыз ауыр шығындар әкелді. Көп адам қырылып,
шаруашылықтар қирады. Мыңдаған адам құлдыққа түсті. Көптеген аймақтар иесіз қалып, қалалар жер бетінен жоғалды. Ресейдің кейбір аймақтарындағы халық саны тек 18-ші ғасырда ғана монғол шапқыншылығына дейінгі деңгейге зорға жетті. Халыққа салынған ауыр алым салық адамдарды, оның ішінде шеберлерді құлдыққа тұрақты түрде әкету, жаулап алынған жерлердің экономикасын әлсіретіп, халықтың дамуын тежеді. Алтын Ордада монғолдар сан жағынан аз еді. Түркі тайпалары, қыпшақтар, қаңғылар, қарлықтар, наймандар және тағы басқа көшпелілер Алтын Орданың басым бөлігін құраған болатын. 14-ші ғасырға қарай батыс ұлыстарда тұрып жатқан монғолдар жергілікті халықтармен араласып кетті. Олар өз тілін ұмытып, түркі тіліне көшті. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды бекіту үшін тапсырмалар кезеңіне көшейік. Бірінші тапсырма – монғол империясының құрылтайында қаралған мәселелерді атаңыз. Бірінші тапсырманың жауабына келсек, құрылтайда қаралған мәселелер бұлар: ханды салтанатты түрде таққа отырғызу, әскери мәселелер, ішкі саясат, Шыңғысхан ұрпақтары арасындағы өлкелерді бөлу мәселесі қарастырылды. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз дұрыс болды деп есептеймін. Екінші тапсырмаға келсек, фишбаун әдісі арқылы монғол шапқыншылығының зардаптарын талдаңыз. Бұл жерде мәселе, себептері, дәлелдер және қорытынды. Екінші тапсырманың жауабына келсек, 13-ші ғасырда монғол шапқыншылығы басталды. Себептері: бүкіл әлемді басып алу, жаңа жайылымдар мен байлықты иелену. Дәлелдері: көптеген қалалар жер бетінен жойылды, демографияға кері әсерін тигізді. Қорытындысына келсек, Еуразияда ұлттық мемлекеттер құрылды. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз дұрыс болды деп есептеймін. Үшінші тапсырмаға келсек, Алтын Орданың ыдырауына қандай жағдайлар себеп болды? Үшінші тапсырманың жауабына келсек, Алтын Орданың ыдырауына себеп болған жағдайлар, бұлар: ұлы дағдарыс кезеңі, Әмір Темірдің басқыншылық жорықтары, империядағы ұлыстардың жеке дербестікке ұмтылуы. Оқушылар, сіздердің жауаптарыңыз дұрыс болды деп есептеймін. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, әлемдегі өзгерістерді зерттей отырып, монғол шапқыншылығының салдарын бағаладыңыздар. Сонымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Yeah.
11 сынып оқушылары Балапан арнасы арқылы дүйсенбі жұма аралығында кестеде көрсетілген уақытқа сәйкес теле сабақ оқиды. Балалар күнделікті сабақ кестесіне сай қазақ тілі, қазақ әдебиеті, алгебра және анализ бастамалары, геометрия, Қазақстан тарихы, география, дүниежүзі тарихы, физика, химия, биология, информатика, ағылшын тілі және орыс тілі мен әдебиеті пәндері бойынша білім алады. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романындағы типтік бейнелер. Бүгінгі сабақта шығарманың жанрлық ерекшелігін айқындап, уақыт пен кеңістік тұрғысынан талдау жасайсыздар. Және шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтау мен даралау арқылы өмір шындығын көрсетесіздер. Көркемдік уақыт ол әдебиет шығармасындағы уақыттың суреттелуі. Зейінге алыну, қабылдауының өзгеше сипат ерекшелігін түсіну үшін көркемдік уақыт деген ұғым бірте-бірте қалыптасып келеді. Көркемдік уақыт әдеби шығарманың танымдық мүмкіншіліктерін, әсерлігін арттыра түседі. Мысалы, Абай жолы эпопеясын алсақ, Абай кітап басында 13 жаста болса, кітап аяқталған тұста 60-қа таяп, дүниеден қайтады. Осы мерзім кітапта үзіксіз суреттелмей, кейде жазушы арада бірнеше жылдар өтті деп, бір талай уақытты аттап кетіп те отырады. Абай заманы қазақ даласында жүздеген жылдар бойы қалыптасқан патриархалдық феодалдық қоғамның өмір салтын көрсететін тарихи кезең. Оқушылар, сіздер алғашқы тарауларында бала шақтан жігіт жасына жеткен Абай бейнесімен танысқан болатынсыздар. Абай бейнесі қандай бейне? Оны келесі тапсырма орындау барысында өздеріңіз талдап анықтайтын боласыздар. Тапсырма. Үзіндідегі Абай бейнесіне талдау жасаңыздар. Бірінші үзінді. Бірге оқиық. Үш күндік жолдың бүгінгі соңғы күніне шәкірт бала барын салды. Қорықтан күн шыға атқа мінейік деп асыққанды. Бұны қаладан алып қайтқалы барған ағайыны байтасты да таң атар атпастан өзі оятып тұрғызып еді. Күн ұзын аттан да түспей, өзге жүргіншілерден оқ бойы алды отырған. Келесі екінші үзінді. Абайдың іші мұздап, жүрек қаны, жан тамыры дір-дір қағып қалтырап үріккендей. Кімнен, неден үркеді? Әсіресе әке. Әке істеген мінез, әке қолындағы қаннан үркеді. Өз әкесі, қатал, кәрлі әкесі. Абай жиренше сөздеріне жауапта айтпайды. Ауырған адамдай қалтырап, жүрегі қатты қобалжып келе жатқан Абай, жиреншенің бар сөзін ұқпаса да, бір-екі жерін анық аңғарды. Ауырған адамдай қалтырап, жүрегі қатты қобалжып келе жатқан Абай, жиреншенің алдында еңіреп қоя берді. Үшінші үзінді, Күнкенің ауылына Абай келісімен Құнанбай мұны Құлыншақ ауылына жұмсады. Әкесінің Құлыншаққа айтатын сөздерін Абай ұғынып ап тысқа шыққанда, мұнымен бірге барғалы Қарабас әзір тұр екен. Осының ертеңінде Құнанбай Абайды және жұмсады. Қасына тағы сол Қарабасты қосып, енді Сүйіндікке жіберді. Осы үш үзіндідегі Абай бейнесіне талдау жасап, өз пікірлеріңізді білдіріңіздер. Жауаптарыңыз дайын болса, жауап нұсқасымен танысыңыздар. Пікір. Шығарма басында оқуынан ауылына асыққан, аналарына еркелеген бала Абайды көреміз. Қодар қамқа трагедиясының үстіне шыққан соң, Абайдың тән жарасы ғана емес, жан жарасы бейнеленеді. Жас жүректі отқа қарығандай болған осы қанды өлімнен бала көңілі қоршаған ортаға, үлкендер әрекетіне шошынған көзбен қарап, бірте-бірте суықта қатал шындықтарды сезіп қана қоймай, ұға бастайды.
Содан барып, әуелгі үнсіз қарсылық, ішкі наразылық ұлғая келіп, күрес жолына қарай беттетеді. Әкесі Құнанбай үлкен шахарда білікті ұстаздардан білім алып жатқан 13 жасар Абайдың оқуын еріксіз үзіп, ел ісіне араластыра бастайды. Міне оқушылар, сіздер Абай бейнесіне талдау жасап, өз пікірлеріңізді білдірдіңіздер. Абай бейнесімен қатар суреттелетін Құнанбай бейнесі қандай? Құнанбай қандай адам? Сіздерге тапсырма. Құнанбай бейнесіне сипаттама беріңіздер. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап нұсқасымен танысыңыздар. Қодарды шариғат атымен айыптап жазалатуы, ол үкімді елдегі ру атқамнерлердің атынан шығаруы, ақырында талай қоныс жайылымдарды тартып алуы, оның ерекше қаталдығын айқындайды. Келесі бір сипаты – өз дәуірінің ел билеушілік айла амалын толық білетін, сөзге жүйрік, қарсыластарының шамашарқын есептеп дегеніне жетіп үйренген. Ендігі бір сипаты, оның бейнесінен Сахарадағы елді емін-еркін билеп төстеп үйренген үстемтап өкілдерінің жиынтық, типтік белгілері танылады. Жазушы Құнанбай бейнесі арқылы ескі дәуірдің өтіп бара жатқанын суреттесе, Абай бейнесі арқылы жаңаның туын көрсетеді. Енді оқушылар, шығармадағы келесі көрініс тапқан кейіпкерлер әйелдер образы. Мұхтар Әуезов әйелдер бейнесінің ауыр, қиын тұрмысын суреттей келе, сол қиындығына қарамастан, олардың ішкі жан дүниесінің әсемдігін күйініші мен сүйінішін тереңінен ашып көрсетеді. Ендіше, тапсырма, үзінді келтіре отырып, кейіпкерлер қасиетін жинақтаңыз. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап нұсқасымен танысыңыздар. Зере, әжесі іргеге қарап жатқан Абайдың сыртына қадалып отырып, қабағын түйіп, тамсанып қойды. Ернін үнсіз ғана қыбырлатып, сыйына бастады. Зере, ел шабысын әңгіме еткенде, сол істердің бәрін ел басына әлек салған, олардай шулатқан кесел күндей айтатын. Бұл жердегі Зеренің қасиеті ақылды, зейінді және мейірімді. Келесі кейіпкеріміз Ұлжан. Кезек өз шешесіне келгенде ол сүйген жоқ. Қатты бір қысып, бауырына басып тұрды да маңдайынан иіскеді. Абайдың әкесіндегі тартымды салқындық шешесіне де көптен бері мінез болған. Ұлжан тартымды болумен қатар сыншы да ана. Баласының жаңағы мінезіне біраз ойлана қарап отырды. Бұл жерде біз Ұлжанның салқын қанды, сабырлы, ақыл иесі екенін көреміз. Келесі кейіпкер Тоғжан. Сылдырлаған шолпысы, әлдеқандай бұлдырлаған тілі арқылы Тоғжанның жүріп келе жатқанын сезесің. Құлақтағы әшекей сырғасы, бастағы кәмшат бөркі, білек толған неше білезіктері баршасы да бұл өңірден Абайдың көрмеген бір сәні сияқты. Толықша келген, аппақ жүзді, қырлы мұрын, қаракөз қыздың жіп-жіңішке қасы да айдай боп қиылып тұр. Қарлығаш қанатының ұшындай үп-үшкір боп самайға қарай тартылған қас жүрекке шабар жендеттің жебесіндей. Тоғжанның осы бейнесі арқылы біз оның сұлу да ақылды екенін көреміз. Міне оқушылар, үзіндіде берілген Ұлжанды да,
зерені де, тоғжанды да типтік бейнелерге жатқызаламыз. Ұлжан сабырлы да салмақты ақыл иесін болса, зере ар ұжданы таза, әділ де парасатты әжелердің жиынтық бейнесі, ал тоғжан қол жетпес арманға айналған махаббаттың үлгісіндей. Жақсы оқушылар, ендеше сабағымыздың келесі тапсырмасына көшейік. Тапсырма. Үзіндіде берілген кейіпкерлерді анықтап, олардың сипаттамасын жасаңыздар. Тапсырманы орындап болсаңыздар, жауап үлгісімен танысыңыздар. Бірінші үзінді. Сүйіндік жексен сүгір шүйіңде алдымызға түс, аттарыңа мін, жүр әне бөжейге. Елден жырла қашып оңбайсың түге, бөжейге барамыз, ағайынға салмақ саламыз. Тіпті жанашыр жоқ болатын болса, арғысын содан әрі көрерміз, деді. Бұл қай кейіпкерге тән? Бұл Дәркембай. Дәркембай қандай бейне? Халық даналығын бойына жинаған жиынтық типтік бейне. Келесі екінші үзінді. Анық жұт жаппай келмей ме? Бұл соның өзі ғой. Ел дегенде көпті айтамыз да, көп қысылды ғой. Мына боран айықпағалы міне үш күн болды. Жыл мойыны жақын ба, деп дәме қысылып еді. Көкек аяқтап, мамырға да тақадық. Бірақ аспан қаңтардай боп әлі қақап тұр. Енді не қалды, деп түңіліп отыр. Бұл Базаралының сөзі. Базаралы қандай бейне? Базаралы таптық санасы ояна бастаған күрескер қазақ кедейінің жиынтық бейнесі. Міне оқушылар, сіздер бүгінгі сабағымызда кейіпкерлер жүйесіне талдау жасадыңыздар. Енді осы шығарманың жанрлық ерекшелігі неде? Осыған бір тоқтала кетейік. Шығарманың жанрлық ерекшелігі. Біріншіден, 4 томды эпопеялық көлемді роман қазақ қоғамының жарты ғасырлық әлеуметтік, тұрмыстық, отбасылық ғұмырын мейлінше дәл, айқын, адал бейнелейді. Екінші ерекшелігі, оқиғалар жыл маусымдарының 4 мезгіліне бірдей, тәуліктің әр түрлі сәттерінде күн демей, түн демей толассыз өтіп жатады. Келесі бір ерекшелігі, Шыңғыстаудың айналасы, іші, сырты, хан, орда, машан, доғалан, семейтау секілді әйгілі биіктер, шаған, ашы су, қарауыл, бақанас, ерті сөзендері, белгілі күзеу, көктеу, жайлау, қыстаулар, толып жатқан адыр, шоқы, бел, асу, төбе, құдық, бастау бұлақ, көл, ши, қорық, зират, қорым, шатқал, сай, аңғар, тоғай, үңгір, сүрлеу соқпақ, жолдар алақанға салғандай ап-айқын көркем суретке айналған. Келесі бір ерекшелігі. Мұхтар Әуезовтың қаламынан туған ру басылары, билер, мансап ұстаған адамдар кескін келбеттері мен, мінез қалыптары мен, сөйлеген сөздері мен, арғы-бергі замандардағы небір іргелі елдердің басшыларынан, патшалардан, корольдерден, хандардан, дипломаттардан асып түспесе кем соқпайды. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта әдеби шығарманың жанрлық ерекшелігін айқындап, уақыт пен кеңістік тұрғысынан талдау жасадыңыздар. Және көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтау мен даралау арқылы өмір шындығын айқындадыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – конус және оның элементтері, конустың жазбасы, бүйір және толық бетінің аудандары. Бүгінгі сабақта конустың бүйір және толық беті аудандарының формулаларын есеп шығаруда қолдануды үйренесіз. Алмен анықтамаға тоқталып кетейік. Тік бұрышты, үш бұрышты, катетінен айналдырғанда шығатын фигура конус деп аталады. Суретте конус бейнеленген. А нүктесі конустың төбесі, О, Б конус табанының радиусы. Конустың төбесінен оның табан жазықтығына жүргізілген перпендикуляр конустың биіктігі болады. Яғни АО конустың биіктігі. Конус төбесі мен оның табанындағы шеңбердің кез келген нүктесін қосатын кесінді конустың жасаушысы деп аталады. АВ конустың жасаушысы. Конус пен жазықтықтың қиылысуы конустың бөлігі болуы мүмкін. Бұл жағдайда біз әртүрлі қималар аламыз. Суретте конус пен қандайда бір жазықтықтың қиылысуынан пайда болған қималар бейнеленген. Конустың қайсы бір екі жасаушысын қамтитын екі түзу арқылы бір ғана жазықтық жүргізуге болады. Ол жазықтық конустың табанын хорда бойымен, ал бүйір бетін екі жасаушы бойымен қиып өтеді. Жазықтық пен конустың ортақ бөлігі тең бүйірлі үш бұрыш болады. Яғни суретте А, П, В қимасы. Егер альфа жазықтығы конустың ойсы арқылы өтсе, онда қимада пайда болған үш бұрыш конустың ойсы қимасы деп аталады. А, Б, С үш бұрышы конустың ойсы қимасы. Егер конустың бүйір бетін табанындағы шеңбердің бойымен және қайсы бір жасаушысы бойымен қиып, алынған бетті жазып, жазықтық бетіне орналастырсақ, конустың жазбасын аламыз. Суретте конус жазбасы бейнеленген. Радиусы R-ге, жасаушысы L-ге тең конустың бүйір беті жазбасының радиусы L-ге, ұзындығы 2 пи-ге тең доғаға керілген дөңгелектің секторы болады. Конустың бүйір бетінің ауданын анықтайық. Суреттен конустың бүйір беті ауданының радиусы L-ге, центрлік бұрышы альфаға тең, B, B1, S секторының ауданына тең екенін көреміз. Демек, конустың бүйір бетінің ауданы осы сектордың ауданына тең. Енді, B, B1 доғасының ұзындығы, яғни L, B, B1, ол альфа көбейтілген L-ге тең. Мұндағы альфа радианмен. Екінші жағынан, бұл доғаның ұзындығы конус табанындағы шеңбердің ұзындығына тең, яғни 2 пи-ге тең. Демек, альфа көбейтілген L 2 пи-ге тең. Осы теңдіктен альфаны табатын болса, ол 2 пи-р бөлінген L болады. Енді, радиусы L және центрлік бұрышы альфаға тең сектордың ауданы альфа көбейтілген L квадрат бөлінген 2 формуласымен анықталады. Осыдан конустың бүйір бетінің ауданы ол тең болады сектордың ауданына, тең болады 2-ден 1 көбейтілген альфаның орнына 2 пи r бөлінген L-ді қоямыз, көбейтілген L квадрат. 2 мен 2 қысқарады, L мен мына жерде L қысқарады, сол кезде PRL. Яғни,
конустың бүйір бетінің ауданының формуласы PRL. Ал конустың толық бетінің ауданы, ол бүйір беті мен табан ауданының қосынысына тең. Конустың табанында дөңгелек, оның ауданы PR квадрат, сол кезде PRL қосылған PR квадрат. PR-ді ортақ көбейткіш ретінде жақшаның сыртынан шығаратын болсақ, жақшаның ішінде L қосылған R. Демек, конустың толық бетінің ауданының формуласы PR көбейтілген L қосылған R. Мұндағы L конустың жасаушысы, R табанының радиусы. Енді, надай тапсырмалар орындайық. Конустың жасаушысы 13 сантиметр, биіктігі 12 сантиметр. Конустың толық бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. Конус бейнеленген. SOB тік бұрышты үш бұрыш болады. Және осы тік бұрышты үш бұрыштан Пифагор теоремасы бойынша OB-ның квадраты SB мен SO-ның квадраттарының айырымына тең. SB ол жасаушы есептің шартында 13 сантиметр деп беріліп тұр, ал SO ол биіктік, және ол 12 сантиметр деп берілген. Демек, OB-ның квадраты 13 пен 12-нің квадраттарының айырымына тең, яғни 25-ке тең, бұл жерден OB 5 сантиметр. Яғни, конустың табанының радиусы 5 сантиметрге тең. Енді толық бетінің ауданын табу үшін, PR көбейтілген L қосылған R формуласын пайдаланамыз. R-дің орнына 5-ті қоямыз, L-дің орнына 13-ті қоямыз. P көбейтілген 5 көбейтілген жақшаның ішінде 13 қосылған 5. Ол 90 пи сантиметр квадрат шығады. Жауабы конустың толық бетінің ауданы 90 пи сантиметр квадрат. Енді мына тапсырмаға назар аударыңыз. Суретте конустың бүйір бетінің жазбасы берілген. Доғаның ұзындығы 12 пиге тең, доғаның радиусы 7-ге тең. Конустың бүйір бетінің және толық бетінің ауданын табыңыз. Суретке назар аударайық. Сектор берілген, және оның доғасының ұзындығы 12 пи, және сектордың радиусы ол 7-ге тең. Одан конус оралып жасалатын болса, бұл радиус конустың жасаушысы болады. Ал 12 пиге тең доғаның ұзындығы, ол конус табанындағы шеңбердің ұзындығына тең болады. Сондықтан 2 пи-ді 12 пиге теңестіреміз. Осы жерден R 6-ға тең. Конустың бүйір бетінің ауданы пи көбейтілген R көбейтілген L. R ол 6-ға тең, ал L 7-ге тең. Демек, конустың бүйір бетінің ауданы 42 пи. Табан ауданын табатын болсақ, табанда дөңгелектің ауданы PR квадрат, R-дің орнына 6-ны қоямыз, сол кезде 36 пи. Конустың толық бетінің ауданы бүйір беті мен табан аудандарының қосындысына тең. Яғни, 42 пи қосылған 36 пи тең болады 78 пи. Жауабы, конустың бүйір бетінің ауданы 42 пи квадрат бірлікке тең, толық бетінің ауданы 78 пи квадрат бірлікке тең. Енді мынадай тапсырма қарастырайық. Катеттері 6 сантиметр және 8 сантиметр болатын тік бұрышты үш бұрышты үлкен катетінен айналдырғанда пайда болған конустың бүйір бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. SOB тек бұрышты үш бұрышын үлкен катеті, яғни SO-ның бойымен айналдырған, сол кезде конус пайда болған. Олай болатын болса, конустың табанының радиусы 6 сантиметр болады, ал биіктігі 8 сантиметр болады. SOB тек бұрышты үш бұрыш, осы тек бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы, яғни SB жасаушысын Пифагор теоремасы бойынша табайық. SB-ның квадраты OB мен SO-ның квадраттарының қосындысына тең.
Сол кезде S, B-ның квадраты 6 мен 8-дің квадраттарын қосынсына тең, яғни 100-ге тең. Бұл жерден S, B 10 сантиметр. Жасаушысын таптық, енді бүйір бетінің ауданын табамыз. Бүйір бетінің ауданының формуласы PRL. R мен L-дің орнына мәндерін қоямыз. Сол кезде P көбейтілген 6, көбейтілген 10, тең болады 60 P сантиметр квадрат. Жауабы, конустың бүйір бетінің ауданы 60 пи сантиметр квадрат. Енді мынадай тапсырмаға назар аударыңыздар. Радиусы 6 сантиметр, және альфа центрлік бұрышы бірінші жағдайда 180 градусқа тең, екінші жағдайда 120 градусқа тең дөңгелек сектор конустың бетіне оралған. Конустың бүйір бетінің ауданын табыңыз. Шешуі. Суретке назар аударайық. Бұл жерде бірінші жағдайдағы сурет бейнеленген, яғни центрлік бұрышы 180 градусқа тең сектор берілген. Осы жерден назар аударатын нәрсе, сектордың радиусы R, конустың жасаушысы болады. Және осы доғаның ұзындығы, AA1 доғасының ұзындығы, ол конустың табанының шеңберінің ұзындығы болады. Алдымен осы доғаның ұзындығын табайық. Яғни AA1 доғасының ұзындығы ол толық шеңбердің жартысы болып тұр. Яғни 2 PR-ді 2-ге бөлеміз. Демек PR шығады, ал R ол 6-ға тең есеп шартында берілген. Демек AA1 доғасының ұзындығы 6 P-ге тең. Енді осы 6 пи, яғни доғаның ұзындығы, ол конус табанының шеңберінің ұзындығына тең. Демек, 2 пи R 6 пиге тең. Осыдан R 3 сантиметр шығады. Конустың бүйір бетінің ауданы PRL формуласымен анықталады. Сол кезде R-дің орнына табылған 3-ті қоямыз, ал L жасаушысының орнына на сектордың радиусын қоямыз. Сол кезде пи көбейтілген 3 көбейтілген 6 тең болады 18 пи сантиметр квадрат. Екінші жағдай. Ол кезде центрлік бұрышы 120 градус. Ал 120 градус ол толық бұрыш, яғни 360-тың 3-тен 1-не тең. Демек 2 пи-ді 3-ке бөлуге болады. R-дің орнына 6-ны қоямыз. Сол кезде 2 пи көбейтілген 6 бөлінген 3 4 пи-ге тең. Және бірінші жағдайдағыдай 4 пи-ді 2 пи-ге теңестіреміз. R 2 сантиметр. Енді конустың бүйір бетін ауданын табамыз. Пи көбейтілген 2 көбейтілген 6 тең болады 12 пи сантиметр квадрат. Жауабы бірінші есептің жауабы 18 пи сантиметр квадрат, екіншісінікі 12 пи сантиметр квадрат. Сонымен, оқушылар, бүгінгі сабақта конустың жазбасымен таныстыңыздар, конустың бүйір және толық бетінің аудандарын табуға арналған есептер шығаруды үйрендіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Алаш ұлттық идеясының тұжырымдамалық негіздері. Бүгінгі сабақта Алаш ұлттық идеясының тарихи негіздерін анықтайсыздар. Оқушылар, алдымен сабақ барысында кездесетін терминдердің анықтамасын түсініп алайық. Алаш – ежелгі түркі сөзі. Бауырластар, қандастар, туыстар деген ұғымды білдіреді. Көне заманда түркі халықтары бөліне қоймаған кезеңде дүниеге келген ұғым. Атамыз Алаш, керегеміз Ағаш деген қазақ халқы тәуелсіздік жолында күресінде ежелгі Алаш ұғымын
бостандық пен бірліктің ұраны етіп алған. Алаш қозғалысы 20-шы ғасырдың алғашқы ширегінде Ресей империясының отарлық билік жүйесіне қарсы бағытталған ұлт азаттық күресі. Петиция, латынның петитио, сұрау деген сөзінен шыққан, ұжымдық үндеу, талап, тілектер, өтініштер. Мемлекет басшысына немесе жоғарғы үкімет органының көпшілік атынан тапсырылатын жазбаша өтініш. Қазақ газеті 1913-1918 жылдары шығып тұрған жалпы ұлттық апталық басылым. Оқушылар, Алаш қозғалысының тарихи негіздеріне тоқталайық. 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басында Қазақстанда кедейшілік кең етек алып отаршылдық езгі күшейе бастады. Қазақ жерінде отарлық езгіге қарсы ұлт азаттық көтерілістер бой көтеріліп, қазақ далаларының салықтың, міндеткерліктің көбеюі, шұрайлы жерлердің тартып алуы халық арасында ауылдың жағдайын шиеленістіріп жіберді. Патшаның 1905 жылғы жарлығына сай Сібір шекара шегіндегі ені 10 шақырымдық бейтарап алқап қазақ әскерлерінің мәңгілік пайдалануына берілуі. Сондай-ақ патшаның басқа да жерді тартып алу шаралары қазақ халқының жағдайын, оны жер туралы жағдайын мүлде шиеленістіріп жіберді. Бір ғана Семей облысының өзінде 100 мың қазақтың жерсіз қалып, көрші Томска, Тобыл губернияларындағы орыс шаруаларының және қазақ шаруаларының жерлерін жалға алып пайдаланып тұрды. 1917 жылы патша жарлығына сай тағы да халық пайдалануынан шұрайлы 45 миллион десятина жердің тартып алынуы, бұл кезде Қазақстанға жер ауып келген орыс шаруаларының саны 1,5 миллионға жеткен еді. Сонда да қазақ халқы басына түскен ауыр заманда азып тозып кетпей, ұлтты азат ету күресін одан арғатай жалғастырды. Тәуелсіздік ел болашағы үшін ұлттық күресте ерлік пен батылдықтың керемет үлгісін көрсете білді. Ұлт тарихындағы қандай да бір оқиғаның орын алуы ұлттың өзінің тарихи эволюциясынан өрістемек. Алаш қозғалысы сияқты аса ірі саяси, рухани құбылыстың басталуы әлбетте ең алдымен қазақ халқының сол тұстағы тарихи қажеттілігі тудырған қисынды құбылыс. Ресей отаршылдығының езгісі Алаш қозғалысына дейін қазақ даласында ғасырдан астам уақыт жүргізілген. Бірақ Алаш қозғалысы сипатындағы құбылыстың тууы тек қана 20-шы ғасырдың басында ғана мүмкін болды. Себебі дәл осы кезде ұлт тарихының қозғаушы күші боларлық жаңа типтегі тұлғалар шоғыры қалыптасты. Ұлт зиялылары Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатовтар жетекшілігімен ұлттың азаттығы үшін саяси күрес жолын меңгере бастады. Олардың әртүрлі қозғалыстарға қатысып, үгіт-насихат жүру жұмыстары үшін газеттер, кітаптар шығаруды жолға қойды. 1911 жылы Айқап журналы, 1913 жылы Қазақ газеті, одан арғатай Бірлік туы, Сарыарқа, Ақжол газеттері ұлт азаттық күрес жолында қызметін айқындады. Оқушылар, келесі тарихи тұлғамыз Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейханов. 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының арасындағы аса ерекше тұлға, көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, саяси көсем, ұлт азаттық және Алаш қозғалысының жетекшісі, Алаш орда үкіметінің төрағасы, аудармашы, ғалым. Оқушылар, келесі тарихи тұлғамыз Ахмет Байтұрсынұлы. Ақын, түркітанушы, педагог, қоғам қайраткері, 20-шы ғасырдың басындағы ұлт азаттық қозғалыстың жетекшілерінің бірі, мемлекет қайраткері, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы ғалым, ұлттық жазудың реформаторы, ағартушы, Алашорда үкіметінің мүшесі. Оқушылар, келесі тарихи тұлғамыз Міржақып Дулатұлы. Қазақтың аса көрнекті ағартушысы, қоғам қайраткері, ақын, жазушы, қазақ зиялыларының бірі. Петициялар Алаш зиялыларының ұстанымдары болды. Қазақ халқының өз құқықтарын қорғау жолындағы күресінің өзіндік ерекшелігінің бірі алуан түрлі петициялар жолдау болды.
ондай петициялар 1902, 1907 жылдары жазылып, жоғарғы билік орындарына жолдана бастаған еді. Алғашқы петиция жолдаулардың бастамашылары дін қызметкерлері болды. Шаймерден Қосшығұлы, Науан Хазірет тағы басқалар. Шаймерден Қосшығұлы көрнекті алаш қайраткері, қазіргі Ақмола облысының тумасы. Уақыт өте келе, бірінші орыс революциясынан кейін бұл петиция жазумен қазақ зиялылары қолғала бастады. Бұндай петицияның бірі 1905 жылы 26 маусымда жазылған Қарқаралы петициясы. Қоянды Ботов жәрменкесінде ұлт зиялылары Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлдары ұйымдастырған қазақ халқы атынан орыс патшасы екінші Николайға арналған петиция жазу ұйымдастырылды. Ол Қарқаралы петициясы деген атпен тарихымызға енді. Қарқаралы петициясының өлкенің әкімшілік басқару жүйесіне қайта құру, азаматтық және сот ісін қазақ тілінде жүргізуді заңды түрде бекіту, отаршыл аппараттың шенеуніктерін қысқарту, жоғарғы билік органдары мен мемлекеттік думаға қазақ депутаттарын сайлауға қатыстыру талаптарын қойды. Онда мынадай жолдар бар еді. Мал бағумен айналысқаны үшін қырғыздар сайлау құқығынан неге айырылуы тиіс? Сауда саттықпен, егіншілікпен, балық аулаумен және басқа да кәсіптің түрлерімен айналысушылар сайлау құқығынан айырылып отырған жоқ қой деп жазылған сөздер бар болатын. Қарқаралы петициясы 20-шы ғасырдағы қазақ қоғамындағы маңызды мәселелердің барлығын толықтай қамтыды. Ол 47 тармақтан тұрды. Оның ең басты тармақтары қазақ тілі, сот ісі, діни мәселелер, жер мәселелердің шешудің жолдары, сайлау жүйесін қайта құру жөніндегі ұсыныстар болды. Бұл Қарқаралы петициясын Қарқаралы қаласына жеткізіп, 1905 жылдың 22 шілдесінде Темірғали Нүрекенов орыс тіліне аударып, оның бір данасын Ресей патшасы Николайдың өз атына жіберілсе, екінші данасы сол кездегі белгілі редакциялардың, газет-журналдардың редакциясына жіберілген болатын. Оқушылар, бейне жазбаға назар аударыңыздар. Сонымен алаш қозғалысы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ жерінің барлық өңірін қамтыған ұлт азаттық қозғалыс болды. Қозғалыс нәтижесінде қазақ зиялыларының бірнеше толқыны қалыптасты. Алаш зиялыларының қазақ даласында ұлттық идеяны негіздегені жөнінде тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев өзінің тарих толқынында кітабының «Алаш мұрасы және осы заманатты» тарауында 20-шы ғасырдың басында ұлттық бірлікті нығайту идеясын алға тартқан рухани зерделі игі жақсылар қазақтың ұлттық идеясын жасау міндетін өз мойнына алды деп көрсеткен болатын. Алаш партиясы сол кездің өзінде өз алдына жеке мемлекет болып, өркениетке жететін қазақ мемлекетін құруды аңсады. Қазіргі мемлекеттілігіміздің негізінде алаш идеясы қазақтың ұлттық бірлігі ойы қамтылған. Қарқаралы петициясында қаралған мәселелердің бірі қазақ тілі мен сот ісі. Мектеп қабырғасындағы ислам діні негіздерінің міндетті түрде оқытуды, орысша сауат ашуды, содан кейін қолға алу талабы қойылды. Қазақ халқының бастық болғысы келетіндер қазақ тілін білуі тиіс екендігін атап көрсетілді. Петицияда іс қағаздардың қазақ тілінде жүргізілуі талап етілді. Сот ісі, неке және отбасы мәселелерін бітістіруші судьяның құзырына беру талап етілді. Округтық соттың жанында міндетті түрде ақылдастар алқасы болуы тиіс деп атап көрсетілді. Сондай-ақ айыпталушының міндетті түрде қорғаушысы болуы, билер сотының жергілікті отаршылдық билік орындарынан емес әділет министрлігінің қарамағына өту талап етілді. Қарқаралы петициясында тағы да қаралған мәселелер: дін мәселесі, сайлау жүйесін қайта құру жөніндегі ұсыныстар болды. Дін мәселесі: қазақтар мешіттер мен медреселер салуына еркіндік берілуін, діни әдебиеттер басып шығару үшін баспаханалар ашылуына өтініш ретінде ұсынды. Меккеге қажылыққа емін-еркін барып келуді, қазақ ауылдарына христиан дінін таратушы миссионерлердің келуіне тыйым салуды талап етті. Жасы кәмелетке жетпеген қазақ жастарының басқа дінді қабылдауына шектеу қою талабы да айтылды.
сайлау жүйесін қайта құру жөніндегі ұсыныстар, жоғарғы билік органдарына жолданған петицияларды, болыстарды, ауыл старшындарын және олардың хатшыларын тек сауатты қазақтардан ғана тағайындау ұсынылды. Бұл қызметтеріне кірісер кезде олардың бәрі де ант қабылдап, ешқашан қызмет бабын пайдаланып, халыққа қиянат жасамауға уәде етуі тиіс болды. Сайлау науқаны кезінде мүдделі топтардың арасындағы күрес пен алауыздықты болдырмау мақсатында кейбір шаралар ұсынылды. Қарқаралы петициясында қазақ халқының ең негізгі мәселелерінің бірі жер мәселесінде қамтыды. Жер мәселесін шешудің жолдары. 20-шы ғасырдың бас кезінде жер мәселесі одан әрі шиеленісе түсті. Сондықтан петицияларда бұл мәселеге ерекше зор көңіл бөлді. Шекара шебіндегі ені 10 шақырымдық алқаптың және соңғы 20 жылдың ішінде тартып алынған жерлерді өзінің бұрынғы заңды иелеріне қайтарып беру талап етілді. Қазақтардан бұған дейінгі көшіп қонып жүрген аумақтарындағы басы артық жерлер Кавказ бен Ресейден қоныс аударылып келген мұсылмандарға ғана берілу ұсынылды. Қыстаулар мен жазғы жайлаулар өздерінің бұрынғы иелерінің қарауында қала беру тиіс деп көрсетілді. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды бекіту мақсатында тапсырмалар бөліміне көшейік. Бірінші тапсырма. Сызбаны толтырыңыз. Қарқаралы петициясы қандай мәселелерді көтерді? Оқушылар, сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Жауабы: қарқаралы петициясы көтерген мәселелер қазақ тілі, діни мәселелер, жер мәселелерін шешудің жолдары, сайлау жүйесін қайта құру, сот ісі. Оқушылар, екінші тапсырма. Ұлттық мүдделердің қорғауда қандай іс-әрекеттер жасалды? Сіздер дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Жауабы: қарқаралы петициясы жолданған 1905 жыл Қазақстанның саяси өміріндегі аса маңызды кезеңдердің бірі еді. Петицияда қазақ қоғамының өмірлік маңызы зор өткір мәселелері нақты да қысқаша тұжырымдалып баяндалды. Жоғарғы дәрежелі мемлекет органдардың атына петициялар жолдау қазақ халқының саяси сана-сезімін оянып, күшейе түскенін көрсетті. Мұның өзі халықтың құқықтарын қорғауға қабілетті екендігін айқын көрсетті. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, алаш ұлттық идеясының тарихи негіздерін анықтадыңыздар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін Франклин Делано Рузвельт және оның жаңа бағыты тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта мемлекет тарихындағы тұлғаның рөлін анықтаймыз. Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің мемлекет және қоғам қайраткері Франклин Делано Рузвельт 1882 жылы 30 қаңтарда Америка Құрама Штаттарының Нью-Йорк штаты Гудзон өзенінің жағасындағы Хайд Паркте дүниеге келді. Әкесі көмір және көлік компанияларының ірі үлескері, ал анасы Сара Деланоның шыққан тегі де жергілікті ақсүйектерге жататын. Франклин Делано Рузвельттің анасы Элеонора оның интеллектуалды тұрғыдан дамуына көп ықпал етті. Көптеген кітаптарды оқып, әртүрлі пәндерді игеруіне жағы ізденісте жүргізді. Ал оның әкесі болса, оның денесінің мығым болуына, әр түрлі спортпен шұғылдануын өзінің қолына алып, жеке қадағалап отырған болады.
Сонымен қоса Франклин Делано Рузвельт Еуропада кеңінен тараған неміс және француз тілдерін үйренді. Осының нәтижесінде ол Еуропаның көптеген жаңағы әдебиеттерінде тараған шығармалармен танысты. Олардың қатарында біз Марк Твен, Рейерт, Киплинг және геосаясат негізін салушы Альфред Мехеннің кітаптарын оқуды ұнатты. Осы Еуропада кеңінен тараған әдебиеттердің ішінде біз Альфред Мехеннің еңбегін ерекше атап өтуіміз қажет. Дәл осы оның еңбегі оның тұлғасының қалыптасуына әсер етті және болашақ саясаткер ретінде ұстанатын саяси бағыт-бағдарында анықтап берді. Негізінен Альфред Мехен ақш супердержава болуға тиісті деп есептейтін және сол мақсатқа жетудің жолдарын ұсынатын. Оның пікірінше ақ шалдымен күллі Америка құрлығын уысында ұстап, содан кейін дүние жүзіне үстемдігін орнатуы тиіс деп санады. Міне оның идеялары жас өспірім Рузвельттің санасына сініп, мемлекет жетекшісі қызметінде Мехен идеяларын жүргізе бастады. Осы жағдайларды қарастыратын болсақ, яғни оған дейін белгілі бір дәрежеде Еуропада Британия, Франция, Германия сияқты ірі мемлекеттер саяси ойындарын жүргізіп келетін болса, ендігі кезекте жаңа саяси ойыншы Америка Құрама Штаттарын туындаған айқын көрсетеді. Және ғалымдардың жазған еңбектері енді ғана білім ала бастаған жоғарғы оқу орны, орта білім беру орындарында осы идеялардың кеңінен тарауына ықпал етті. Және өзіміз қарастырып отырғандай, Франклин Делано Рузвельт сияқты жас өспірім саяси қайраткерлердің санасында биік орнады. Және оны болашақта саяси ұстаным ретінде кеңінен таратуына да әсер етті деп айта аламыз. Өзіміз қарастырып отырғандай, Франклин балалық кезінде көп достары болмаған, оңаша жүрген. Ал олардың орнын тек қана Рузвельттер әулетіндегі көптеген ұрпақтары толтырды. Яғни ол балалық шағынан бастап бүткін дүниежүзіне ықпалды тұлғалармен араласып өскен болатын. Бірақ ол оның болашақ өмірінде де көп ықпал етті. Өйткені алғашқы рет кездескен кезде ол сырттан келген адамдармен көбінесе тіл табыса алмауына әсер еткен болатын. Және Франклиннің жеке күтушісі үйде оқытатын мұғалімдері болды. Әке шешесі де оның жақсы білім алуы мен тәрбие беруін қамтамасыз етті. Өзіміз қарастырып отырғандай 1896-1899 жылдары Франклин Гротондағы жергілікті элитаның балалары оқитын мектепте білім алады. 1900 және 1904 жылдары атақты Гарвард университетінде оқиды. Ол жерде көптеген достарды табады және әртүрлі клубтарға қатысып, өзінің белсенділігін танытады. 1905-1907 жылдары ол Колумбия университетінің заң факультетінде оқуын жалғастырады. Бірақ ақштың болашақ президенті бірнеше емтиханды тапсыра алмай, бакалавр дәрежесін иелене алмай қалады. Десе де ол 1907 жылы адвокаттар коллегиясына қабылданып, сол кезден бастап атақты заң фирмасында қызмет атқарған болатын. Франклин Делано Рузвельт 1905 жылы Элеонора Рузвельтке үйленеді. Элеонора Франклинге 5-ші атадан қосылатын туысы және 1901 жылы ақштың 26-шы президенті болып сайланған Теодор Рузвельттің жақын қарындасы. Элеонораның қымбат жасауы әрі өзінің сол кездегі ел президентіне күйеу бала болуы оның қызметтік өрлеуіне септігін тигізді. Бірақ ол билік мансапқа туыстық жолмен емес, өзінің еңбек сүйгіштігімен, батыл ерік жігерімен, алдына қойған мақсатына ұмтылуымен және табандылығымен жетуді алдыңғы орынға қойды. Әрине, Франклин Делано Рузвельт өзінің жағы жары Элеонораға тұрмысқа шығу ұсынысын білдірген кезде от ағасындағы негізгі рөлді өзі атқаратын анық ашық айтқан болатын. Және сонымен қоса бала тәрбиесінде де негізінен Франклин Рузвельт сырттан бақылаушы ретінде қатысты. Элеонора бұған көбінесе жағдайда наразылық білдіретін еді. Бірақ мұндай жағдай оның әрине 1921 жылғы кезінде ауысты деп айтуымызға болады. Өзіміз қарастырып отырғандай, Рузвельт 1912 жылы президенттік сайлауда Вудро Вильсонның кандидатурасын қолдаған болады.
Яғни ол өзінің жаңағы қайын жұрты болып табылатын Теодор Рузвельттің саяси бағытын емес, керісінше басқа саяси бағдарды ұстау арқылы жаңағы саяси жолда жетістікке жету жолын таңдаған еді. Яғни 1910 жылдан кейін ол Нью-Йорк штатының сенаторы болып сайланды. 1913-1920 жылдары теңіз министрінің көмекшісі қызметін атқарды. Бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде әскер мен флотты өзгеріс туралы ұсыныстар жасаумен көзге түсті. Осы жерде тағы да бір ескере кететіні, бірінші дүниежүзілік соғыс жылдары Франклин Делано Рузвельт Америка Құрама Штаттары бірінші дүниежүзілік соғысқа ат салысу қажеттілігін алдыға тартқан тұлғалардың бірі болып табылған еді. 1921 жылы тамыз айында Франклиннің тағдырына ықпал еткен трагедиялық оқиға орын алды. Суық суға құлаған Франклинге полиомиелит ауруы жабысады, екі аяғы сал болып қалады. Тағдырдың бұл жазғанына қайсарлықпен күрескен Франклин 1922 жылдың көктеміне қарай орнынан тұрып, аз-аздап балдақпен жүруді үйренеді. 1928 жылы мүгедек арбасымен жүруді меңгереді және өзіне ешқандай да бір аяушылық беруге тыйым салады. Аталған трагедия Франклинді одан әрі жігерлендіре түседі және өзінің алдына қойған мақсатына жетуге сенімін шыңдайды. Дәл осы трагедиялық жағдайда оның белгілі бір жетістіктерге жетуде оның жұбайы Элеонора да көп еңбек сіңірген еді. Өзіміз қарастырып отырғандай, 1928 жылы Франклин Делано Рузвельт Америка Құрама Штаттарында елеулі рөл атқарған Нью-Йорк қаласының губернаторы қызметіне тағайындалады. Әрине, бұл өте жауапты еді, өйткені бұл Америка Құрама Штаттарындағы ірі экономикалық аймақ болып табылған еді. Осы жылдары Америка Құрама Штатының өнеркәсіп өндірісі 46%-ға қысқарады, ал ішкі жалпы өнімі 103 миллиардтан 58 миллиард долларға дейін кеміді. Автомобиль өндірісі 80%-ға қысқарса, темір балқыту саласы 76%-ға, ал прокат өндіру 74%-ға, көмір өндіру 42%-ға қысқарады. 100 мыңнан астам өнеркәсіп және сауда фирмалар, 20-ға жуық темір жол компаниялары күйрейді. Мыңдаған банктер мен фермерлік шаруашылықтар жаңағы күйзеліске ұшырайды. Бұның негізгі мәселесі бұл әрине жаңағы Америка Құрама Штаттарында орын алып келе жатқан нарықтық жүйенің дағдарысын айқын көрсеткен еді. Өзіміз қарастырып отырған кезеңде, яғни бұл жағдарыс неліктен орын алып дейтін болсақ, яғни 1920 жылдары қарқынды дамыған Америка Құрама Штаттары жалпы алған кезде несие бере бастаған еді. Несие беру екі бағытта жүрді. Бұл өнеркәсіпті қаржыландыру, екінші жағынан жаңағы бұл тұтынушы халыққа жаңағы несие беру. Сондықтан несие жаңағы мемлекет тарапынан көптеп берілгенмен, ал өндірілген тауардың жаңағы сапасы басып шығарылған ақша деңгейінен төмен болғандықтан біз өзіміз білетінде қаржы дағдарысы орын алған еді. Міне 1932 жылы 30 маусымда Чикагода Демократтар партиясының съезі басталады. Күн тәртібінде партия атынан ел президентіне үміткер ұсынуы қойылады. Техас штатының делегациясын бастап келген сенатор Гарнерге екі жақты тиімді мәміле ұсынады. Әрине, бұл жерде осы экономикалық дағдарысты шешу мәселесіне Франклин Делано Рузвельтте атсалысады. Ол өзінің мемлекетінің осында құлдыраған жағдайына бейжай қарай алмайды. Бірінші кезекте 32 жылы бірінші кезекте ұсынған кезде оның кандидатурасы өтпей қалады. Одан кейін тағы да өтпей қалады. Міне осы кезде ол Америка Құрама Штаттарындағы ірі саяси қайраткерлермен бірлесе отырып, оған қол жеткізу мәселесін қарастырады. Міне біз өзіміз көріп отырғандай, ол Гарнерге ұсыныс жасайды. Осы жерде егер де оның саяси кандидатурасы өтетін болса, онда ол Гарнерді өзінің орынбасары ретінде алатындығы туралы өзара мәмілеге келген болады. Міне соның нәтижесінде Рузвельт сайлаушылар алдында Америкаға сенуге, жеке жауапкершілік дәстүрлеріне сенуге, мекемелерге сенуге және әркімді өз-өзіне сенуге шақырды. Франклин Делано Рузвельт Америка тарихында жалпы халықтың көңілінен шыға білетін ұрандарды көтеруімен ерекшеленді. Міне 1933 жылы 4 наурызда президенттік лауазымға кірісу кезінде арналған инаугурацияда елдің 32-ші президенті Франклин Делано Рузвельт баласының иығына сүйеніп тұрып, Америка Құрама Штаттары халқының алдынан салтанатты түрде сөз сөйледі. Міне осылайша Франклин Делано Рузвельт
Америка Құрама Штаттарының президенті қызметіне тағайындалды. Және мемлекет басшылығына келгеннен кейін ол Америка Құрама Штаттарында бұрын жүргізіліп келе жатқан саясаттан түбегейлі түрде ерешеленетін жаңағы жаңа бағдар саясатын ұсынған болады. Осылайша ол Американың алдында төніп келе жатқан ірі қауіп-қатердің тойтарыс беріп, Америка Құрама Штаттарының өркенді дамуын қамтамасыз етті. Құрметті оқушылар, бүгінгі біздің сабағымызды бекіту үшін тапсырмалардың сұрақтарына жауап берейік. Жауаптарымызды нақтылаған болсақ, дұрыс жауаптарға назар аударайық. Жауаптарымызды нақтылаған болсақ, онда сабағымызды қорытындылайық. Бүгін біз сіздермен мемлекет тарихындағы тұлғаның рөлін анықтадық. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі жүздескенше сау болыңыздар.